Армысыңдар құрметті көрермен, сіздермен бірге Асем және өмір құпиясы арнасында жаңа авторлық әңгіме. Біз ақыры 1962 жылы ел ішіне аяқ басқанымызда, ауыл шетінде кезіккен алғашқы ер адам қолындағы шелегін түсіріп алып, кейін қарай шетіне берді. Оған қарай аппақ шаш өскен, үстіне аң терісін жамылған, сақалы көзіне дейін жеткен ер адам. Ал оның артында орман перілеріне ұқсайтын 3 әйел мен 2 бала келе жатты. Менің жасым 38 еді, бірақ түрім 60-тағы қарияға ұқсайтын. 9 жыл бойы орман мені шайнап, бірақ жұтпай қайта құсты. 9 жыл бойы мен айдаудан қашқан 3 бейбақ қызды жапан түзде жасырып келдім. Оларды асырадым, емдедім, тірі қалуды үйреттім. 9 жыл бойы біз бір отбасы болып өмір сүрдік. Осы жылдар ішінде мен адам баласы туралы, ауылда бүкіл ғұмырымды өткізсем де, біле алмайтын шындықтарды ұқтым. Егер бұл хикая көңіліңізден шықса, арнаға жазылып, өз ойыңызды пікір ретінде қалдыруды ұмытпаңыз. Бастайық. Мен 1924 жылы Шығыс Арқаның қиырындағы Мұздыбұлақ ауылында дүниеге келдім. Ауыл Тоңғиық өзенінің жағасында орналасқан еді. Ал ұшы қиыры жоқ қалың жыныс тура соңғы үйдің іргесінен басталатын. Әкем есінде жоқ. Анамның айтуынша, мен 2 жасқа толғанда ол нәпақа іздеп кетіп, содан қайтып оралмапты. Бәлкім бір жерде қаза тапты, бәлкім басқа отбасын құрды, немесе тұтқындалды. Ол заманда адамдар үнсіз жоғалып кететін және ешкімде қайда кетті деп сұрамайтын. Анам ұжымшарда сауыншы болып жұмыс істеді. Таң атпай тұрып кетіп, қас қарайғанда бірақ оралатын. Қолдары үнемі қызарып, жарылып жүретін, үстінен сүт пен тезек иісі шығатын. Бірақ ол ешқашан тағдырынан алған емес. Тек өмір бойы жадында қалған бір ауыз сөзді айтатын. Тірісінбе ендеше сабыр ет. Мен де ауылдың басқа балалары сияқты өстім. 4 жылдық мектеп, сосын қара жұмыс. 10 жасынан бастап нағашы атам Бердібаймен бірге қалың орманға шыға бастадым. Атам Алланың қалауымен нағыз аңшы еді. 100 шақырым айналадағы әр соқпақты, әр сай-саланы жапта білетін. Бұлғынға қақпан құрып, терісі бұзылмасын деп тиіннің көзінен ататын. Кейіннен менің жанымды аман алып қалған дағдылардың бәрін сол кісі үйретті. Жаңбырда от жағуды, өзен қатып қалғанда су табуды, аңның ізіне қарап, оның қашан өткенін, қайда бет алғанын және қайтып оралатынын білуді үйреттім. Атам маған: есінде болсын Бекзат, бұл жай ғана ағаштар емес. Бұл тірі мақұлық. Ол сені сезеді. Егер оған құрметпен қарасаң, саған ас суын, баспанасын, жылуын береді. Құрметтемесен, жұтып қояды да, сүйегіңді де қалдырмайды дейтін. Мен бала күнімнен табиғатты қастерледім. 1942 жылы мені әскерге алды. 2 жыл атқыштар полкінде болдым. Алдымен Көксеңгір қаласының маңында. Кейін майданға аттандым. Қару-жарақ, окоптар, қанды шайқастар. Орманның тыныштығына үйренген мен үшін соғыс қасқырдың торы сияқты сезілді. Бірақ мен төзімділік таныттым. Мергендігім сондай. 300 ұпайдан 290 ұпайды мүлт жібермейтінмін. Орталықтағылар мені мерген ретінде алып қалғысы келді. Бірақ мен бас тарттым. Маған үйге, анама, қалың орманға қайту керек еді. 1944 жылы жарақатыма байланысты елге оралдым. Анам қатты қартайып, еңкіш тартып кетіпті. Ұжымшардың жағдайы нашар еді. Жастар қалаға кетіп жатқан, ауылда тек қарттар мен барар жер жоқтар ғана қалған. Жұмыс табылмады. Орман кесіп, қайық жөндеп, аң аулап, тері өткізіп күнелттім. Содан соң маған қорықшы болу туралы ұсыныс түсті. Аудандық аңшылық шаруашылығының басшысы Сейітқали Ақсақал ауылға келіп мені тауып алды. Қызыл шырайлы, ірі денелі кісі босағаға отырып орамашылымын тұтатты да маған сынай қарады. Сен Бердібайдың немересі Бекзатсың ба? Деп сұрады. Мен иегімді қақтым. Маған қиырдағы қорыққа күзетші керек. Жер көлемі 200 шақырым. Жабайы табиғат. Жақын маңдағы ауыл өзенмен жүргенде 40 шақырым жерде.
Тұратын үйің бар. Атам заманғы мықты қыстау. Кезінде нағашы атаң салған екен. Жалақысы онша көп емес, бірақ аң аулап балық ұстауыңа болады. 3 айда бір рет азық түлік, ұн, тұз, оқ дәрі жеткізіп тұрамыз. Барасың ба? Мен ойланып қалдым. Анам ол кезде әлсіз еді, бірақ менің жолымды байлағысы келмеді. Бар балам, саған адамдардың арасынан қарағанда орман іші жайлырақ. Мен мұнда аш қалман деді. Кеттім. 1950 жылдың қазан айында мені өзен арқылы сол бекетке тастап кетті. Қыстау биік жардың басында, ғасырлық қарағайлардың қоршауында тұр екен. Бір бөлме, пеш, сәкі, үстел мен орындық. Үйдің артында қора, ыстау орны және монша. Өзенге баратын жол, көлге баратын соқпақ және еш қайда апармайтын жалғыз аяқ жол. Бітті. Алғашқы қыста мен сол тыныштықтан есімнен танып қала жаздадым. Бұл күнделікті тыныштық емес. Бұл адамның жүрек соғысы ғана естілетін, шексіз, жаншып жіберетін тыныштық еді. Мен өзіммен өзім сөйлесетін болдым. Өзіммен бірге ала келген боран атты төбетімен сөйлесетінмін. Пешке от салғанда жалынмен тілдесетінмін. Бірақ уақыт өте келе үйреніп кеттім. Бос қосты орманның лебі толтырды. Таң ала кеуіммен тұрып, аймақты аралайтынмын. Қақпандарды тексеретінмін. Біреу-міреу заңсыз аң аулап жүрмеді ме екен деп қадағалайтынмын. Негізі мұндай қиырда қандай заңсыз аңшы болсын. 3 жыл ішінде мен тірі адамды тек 4-ақ рет көрдім. 2 рет Сейітқали ақсақал азық-түлік әкелді. 1 рет жер қойнауын зерттеушілер өтіп кетті. Ал 1 рет алыс ауылдан адасып кеткен балықшы кезікті. Кешкісін мен пеш түбінде отырып, атамнан қалған жалғыз білім жинағын, қалың қара кітапты парақтайтынмын. Ағаштан бірдеңе жонып, құрал саймандарымды түбендейтінмін. Қабырға сыртындағы азынаған желдің өлін, қасқырдың ұлығанын, немесе қараңғыда шақырған үкінің үнін тыңдайтынмын. Мен өзімді бақытсыз сезінген емеспін, бірақ жалғыздық деген ішің пысқандық емес. Жалғыздық саған жақсы да жаман да емес. Тек ішкі дүниеңнің құлаққа ұрған танадай тынышталғаны. Адам баласының не үшін керек екенінде ұмыта бастайсың. Менің жасым 29-да еді. Ауылдағы қатарластарының алды үйленіп, бала сүйіп, отау тігіп жатқанда, менің бар байлығым жалғыз қыстау, итім және 200 шақырымдық иен дала еді. Кейде осылай жалғыз өтермін, қартайып о дүниеге аттанармын. Сонда мені осы орман бауырына басар деп ойлайтынмын. Ешкім де байқамайды, ешкім де еске алмайды деп білдім. Қателескен екенмін. Жаратқанның маған дайындап қойған сыйы басқа еді. 1953 жылдың 13 қарашасында өмірімді күл талқан еткен жағдайға тап болдым. Жана жауған қардың үстінде 3 адамның ізі жатыр екен. Іздер кіп-кішкентай, нық емес. Әрбір бірнеше қадам сайын қысыл қанға бөккен. Ақ қардың бетіндегі қызылдақтар. Мен ұзақ шарлаудан қайтып келе жатқанмын. Боран алда жүгіріп бара жатып, кенет кілт тоқтады. Құлағын түріп қынсылай бастады. Мен жақындап барып тізерлеп іздерге қарадым. Бірден көзге түскені аяқ киімнің жоқтығы еді. 2 адамның аяғы матамен оралған, ал 3-шісі жалаң аяқ. 28 дәреже суықта жалаң аяқ. Іздердің көлеміне қарап, 3-інің де әйел адам екенін түсіндім. Жүрегім атқақтап кетті. Іздердің бағытымен терең сайға қарай жүрдім. Кей жерлерде адамның құлағаны байқалады. Қар бұзылған. Сосын қайта тұрып, ілбіп алға жылжыған. Қан табаннан аққан. Жалаң аяқ келе жатқан жан қардың үстінде қызыл жолақ қалдырып отырған. Мұның не екенін мен бірден ұқтым. Солтүстікке қарай 100 шақырым жерде айдау жол жататын. Тұтқындарды бір бекеттен екіншісіне қысқы жолмен жаяу айдайтын. Кейде біреулер қашатын, бірақ олардың тірі қалуы екіталай еді. Қысқы дала өмір сүруді білмейтін жанға еш мүмкіндік қалдырмайды. Боран ізімен атылды. Мен де оның соңынан ілестім. Бәлкім 1,5 сағаттай жүрдік. Іздер барған сайын көмескіленіп, қадамдар қысқара түсті. Адамдардың әлі құрыған. Сосын іздер жыраға қарай бұрылды.
Сол жерден мен мүлде күтпеген дыбысты естідім. Өте жай, сыбырлап айтылған әуен. Біреу бесік жырын айтып, әлдилеп жатқандай болды. Жыраға түскенімде оларды көрдім. 3 бойжеткен дауыл құлатқан қарағайдың тамырының астында бір-біріне тығылып отыр. Біреуі қалған екеуін құшақтап жылытпақ болған. Үстеріндегі киімдері жыртық жамау, жұқа, тұтқындардың сырмалы тоны. Бірінің аяғында тесік киіз етік, екіншісінде шүберекпен оралған аяқ киім, ал үшіншісі жалаң аяқ. Қанды із қалдырған сол еді. Боран жүгіріп барғанда екі қызды құшақтап отырғаны бетін басып қолын созды. Қасқыр екен деп ойласа керек. Сосын мені көріп сілейіп қалды. Көздері боталаған, үлкен, қап-қара. Онда қорқыныш емес, қорқыныштан да зор бірдеңе бар еді. Тұңғиық бостық. Адамның қорқуға да шамасы қалмағандағы күйі. Бізді ұстап бермеңізші, Алла ризалығы үшін. Одан да осында қалдырмыз, бәрібір өлеміз. Бірақ билікке бермеңіз. Дауысы қырылдап әзер шықты. Еріндері көгеріп, жарылып кеткен. Мен қастарына барып, қолғабымды шешіп оған ұсындым. Ол алмады. Көзін алмай маған қарап тұрды. Мен күзетші емеспін дедім. Мен қорықшымын, осы манда тұрамын. Ол сенбеді. Қалған екеуі мүлде қозғалмады. Басында оларды жан тапсырған екен деп ойладым. Сосын біреуі саусақтарым қимылдапты. Мен олардың қарайып кеткенін көрдім. Үсік шалған. Өте ауыр жағдай. Егер сендерді осында қалдырсам, таңға дейін қатып қаласыңдар дедім. 3 шақырым жерде үйім бар, жылу бар, ас бар. Жүре аласыңдар ма? Әлгі сөйлескен қыз екеуіне қарап, сосын қайтадан маған бұрылып, ұстап бересіз деді. Мен үнсіз қалдым. 3 бейбақ қыз. Шексілесі қатып, үскірік аязда табиғаттың қатал мінезімен бетпе-бет қалған. 1-2 сағаттан соң олардың жаны үзілері хақ еді. Бұл шындық. Жоқ дедім мен. Ұстап бермеймін. Неге олай дегенімді өзім де білмеймін. Сол сәтте мен соңын ойламадым. Қашқындарды жасырудың ауыр қылмыс екенін. Егер біліп қойса, өзімді де солар келген жаққа айдайтыным қаперме алмадым. Тек қанға боялған жалаң аяқтарға, қарайған саусақтар мен көгерген еріндерге қарап тастап кете алмадым. Оларды көтеріп әкетуге шамам жетпес еді. 3 адам. Мен жалғызбын. Сөйлескен қыз әлі де болса жүре алады екен. Мен оны тұрғыздым, ол теңселіп барып әзер тұрды. Екіншісін көтердім. Ол бала сияқты жеңіл екен. Маған асылып қалды, аяғы баспады. Ал жалаң аяқ үшіншісі есінен танып қалған екен. Оны құшағыма алдым. Салмағы 40 келді ақ болар. Терісі сүйегіне жабысқан. Басы артқа қайырылып, аузы ашылып қалыпты. Әзер тыныс алып жатыр. Боран қасымызда қыңсылап, қатерді сезіп жүгіріп келіп. 3 шақырым жерді біз 2 сағатта жүріп өттік. Бірін көтеріп, бірін сүйіп, үшіншісі ағаштарға сүйеніп, өзі ілбіп отырды. Бірнеше рет тоқтадық. Мен жетектеп теле жапқан қыз тізе бүгіп құлай берді. Сонда есімнен танған қызды қарға жапқызып, құлағанды тұрғызып, сосын қайтадан жансыз денені құшағыма алуға тура келді. Қыстаудың есігін теуіп ашып, біріншісін ішке кіргізгенімде, маған 3 емес, 30 шақырым жүргендей көрінді. Оны сәкіге жапқызып, пешті жағуға кірістім. Қолдарым суықтан емес, ауыр салмақпен қорқыныштан дірілдеп жапты. Сосын екіншісін, соңынан үшіншісін кіргіздім. Соңғысы есік алдында соқ түсті. Пеш маздап, үйге жылу жүгірді. Мен олардың мұздап қалған тондарын шештім. Астында жұқа көйлектері мен шалбарларынан басқа ештеңе жоқ екен. Денелерінде соққының ізі, көгерген жерлер, білектерінде арқабаның табы қалыпты. Мен қою шай қайнатып, ішіне кептен нан турап, ботқа жасап бердім. Сөйлескен қыз шашалып түтігіп өзі ішті. Екіншісіне мен ішкіздім. Ал үшіншісі ештеңе сезбеді. Оның тістері тас қылып түйілген екен. Әзер дегенде аузын ашып 1-2 ұрттам ішкіздім. Сосын аяқтарына кірістім. Жалаң аяқ қыздың үсігі тым қатты еді. Саусақтары қарайып,
табаны ісіп кепкен. Егер дұрыс жылытпасам, аяғынан айырылатын білдім. Атам: үсіген жерді ыстық суға салуға болмайды. Оны жылы шүберекпен, баппен ысқылау керек, деп үйрететін. Су жылытып, шүберекті басып, табанын орап, соны түні бойы қайталадым. Көз ілместен отын салып, тыныстарын тексердім. Таңға жуық ес-түссіз жатқан қыз көзін ашып, төбеге, бөрене қабырғаларға, маздаған пешке қарады. Сосын басын маған бұрып, рахмет, немесе өз есімін емес, бірақ сөзді сыбырлады. Ол Таңсұлу деді. Кейінірек білдім, бұл оның тұтқындалған сәтте тартып алынған кішкентай қызының есімі екен. 2 жасар бүлдіршінді жетімдер үйіне өткізіп, анасын айдауға жіберген. Соңғы демі таусылып, иен түзде қатып бара жатқанда ойына келген ең соңғы нәрсе перзентінің есімі болыпты. Сол күні таңертең пеш түбінде отырып, сәкіде жапқан үзілуге шақ қалған 3 бойжеткенге қарап тұрып, енді кері жол жоқ екенін ұқтым. Мен өз таңдауымды жасадым. Енді төртеуміз де осы тағдырмен бірге өмір сүруіміз керек. Білесіз бе, иен даладағы ең ауыр нәрсе не? Суық та, аштық та, қасқыр да емес. Ең ауыры адамның өз тағдырын баяндап бергенін тыңдау және оның ешқандай қылмысы жоқ екенін түсіну. Мүлде жазықсыз екенін ұғу. Алғаш болып есін жиған Бибінұр еді. Әлгі мені ұстап бермейінші деп қиылған келіншек. Жасы 32-де болса да, түрі одан үлкен көрінетін. Иықты, еңбекпен шыныққан ірі қолды, бет әлпеті жел қаққан жан екен. Ағдала маңындағы Көктерек деген ауылдың тумасы, ұжымшар жұмысшысы, 4 баланың анасы, жары соғыста қаза тапқан. Қолында төсек тартып жатқан сал енесімен үй-жай бар еді. Үсігі кетіп, отырып сөйлей алатын жағдайға жеткен 3-ші күні ол өз өр хикаясын айтып берді. Жылаған жоқ. Бейне бір жат адамның тағдырын айтып жатқандай сабырмен баяндады. Соғыстан кейін ауылда нағыз аштық басталды. Ұжымшар жоспарды орындай алмай, бар астықты түгін қалдырмай жинап әкетті. Балаларға берер еш азық жоқ. Кенжесі 1,5 жаста, ананың төсінде сүт те қалмаған. Өнім жиналғаннан кейін далада масақтар қалатын. Әлгі техниканың іліп кете алмаған, лайға араласып шашылған дәм қалдықтары. Ол түнде қапшығын алып, қараңғыда тізерлеп жүріп, сол масақтарды теріпті. Асығып терген. Өйткені сол бір уыс дән үшін соттап жіберетінін білетін. Ақыры солай болды. Басқарушы көріп қойып, үстінен арыз жазған. Биліктің қатал заңымен соттады. Мемлекет мүлкін ұрлаған үшін деп 7 жылға кесті. Жерде шіріп кететін бір қапшық шірген масақ үшін 7 жыл. Мен тыңдап отырып, өз құлағыма өзім сенбедім. Мүмкін емес дегім келді. Бірақ ол маған білегін көрсетті. Білезік орнында бұғаудың ізі. Ескі ақ тыртықтар жатыр екен. Оң қолында 2 саусағы жоқ. Айдауда жүргенде орман тесу кезінде үстіп алыпты. Мұндайды ойдан шығару мүмкін емес еді. Балаларын туыстары бөліп алған. Үлкен екеуі қайын әпкесінде, кішілері жетімдер үйінде. Бибінұр олардың тірі не өлі екенін де білмейтін. 3 жыл айдауда болып, кейін басқа жаққа ауыстыру кезінде қашып шыққан. Екіншісі Баян. Мажан қаладан келген бұрынғы мұғалім. Ай көркем, саусақтары ұзын, дауысы ақырын ғана шығатын биязы жан. Жасы 28-де. Ол өз хикаясын 1 аптадан соң, тамақ ішіп аяғын баса бастағанда айтты. Баян мектепте әдебиеттен сабақ берген. Анасымен бірге алтын жағалау жағындағы ортақ пәтерде тұрыпты. Бала күнінде үлкен қоршауды бастан өткеріп, әкесімен ағасынан айырылған. Соғыстан кейін оқуын бітіріп, жұмысқа орналасады. Өз ойларын, әсерлері мен өлеңдерін күнделікке жазып жүреді екен. Бірде күнделігіне: жалған ұрандардан шаршадым. Адамдардың плакаттардағыдай емес, нағыз адамша өмір сүргенім қалаймын, деп жазып қойыпты. Бір бөлмеде бірге тұратын құрбысы күнделігін тауып алып, оқып, тиісті жерге жеткізген. Саяси баппен 8 жыл арқалады. Жеке күнделіктегі 1 ауыз сөз үшін. Баян мұны айтқанда тек қолы ғана сәл дірілдеп отырды. Ол мұндайға бойы үйреніп кеткен. Айдауда жүргенде сөз үшін, ой үшін,
Оқыған кітабы үшін сотталғандар өте көп екен. Анасы арызданып хат жазып, еш нәтиже шығара алмапты. Баянды алыс қайдап, анасы жалғыз қалған. Айына бір рет хат жазып тұрады екен. Бірақ Баян ол хаттарды 3-4 айдан соң бірақ алатын. Соңғы хаты қашудан сәл бұрын келіпті. Анасы науқас екенін, күш қуаты таусылып бара жатқанын, бірақ қызын әлі де күтетінін жазыпты. Баян тек осы хат туралы айтқанда ғана бір рет жылады. Сосын көз жасын сүртіп, бойын тіктеп: «Шындықты жазғаныма өкінбеймін. Тек тиіс емес адамға сенгеніме өкінемін», деді. Үшіншісі Айкөркем, ең кішісі, небәрі 17 жаста. Кіп кішкентай, арық, жүзі өткір, сұр көздері ботадай үлкен қыз. Ол ұзақ уақыт бойы мүлде сөйлемей қойды. Осы әкіде соқ жатып төбеге телміретін. Тамақ берсе ішетін, сосын ұсынса жұтатын, бірақ тіс жарып еш нәрсе айтпайтын. Мен оны мылқау немесе есінен ауысқан ба деп ойладым. Бірақ Бибінұр, ол мылқау емес. Ол жай ғана адамдарға сенуден қалған. Оның тағдыры біздікінен де ауыр, деді. Айкөркем 10-шы күні түнде тілге келді. Барлық ұйқыда еді. Ол кенеттен сәкіде отырып алып, қараңғылыққа қарап сөйлей бастады. Маған емес, тек өзіне ғана көрінетін біреуге айтып жатқандай. Оның әкесі үлкен зауытта бас шебер болған екен. Білімді, сыйлы азамат болыпты. 1949 жылы оны тұтқындапты. Көршісі шетелдік радионы тыңдайды деп үстінен арыз жазған. Әкесін қызы мен әйелінің көз алдында түнде әкепкен. Ол кезде Айкөркем небәрі 11 жаста еді. Ол дәлізде түнде киетін көйлегімен үрпиіп тұрып, әкесінің қара киімді екеудің жетелеп бара жатқанын көріп қала береді. Әкесі артына бұрылып: «Айкөркем жан, мен тез ораламын», депті. Ол оралмады. Жарты жылдан соң анасын да халық жауының әйелі деп ұстап кетті. Айкөркемді алдымен бір жетімдер үйіне, одан екіншісіне, сосын үшіншісіне жіберді. Ешкімге керексіз даладағы қурайдай өсті. 15 жасында жетімдер үйінен қашып шығып, тентіреп күн кешті. Содан ұсталып, қаңғыбастығы үшін сотталып, айдауға жіберілді. Айдауда ол анасымен бір барақта кезікті. Анасы әбден жүдеп, өкпесі шіріп, қан құсып жүрген екен. 2 айдан соң Айкөркемнің құшағында жан тапсырды. Соңғы айтқан сөзі: «Бізді кешір құлыным. Саған мұндай өмір тілемеп едік болыпты». Айкөркем үнсіз қалды. Мен қараңғыда пештегі отының сытырлаған тыңдап отырмын. Сосын ол: «Мен қазір 17-демін. Қалыпты өмірдің не екенін білмеймін. Бірде-бір рет айт мерекесін тойламадым. Бірде-бір рет мерекелік тәтті дәм татпадым. Ешқашан сүйіп те көрмедім. Менің бүкіл өмірім барақтар, сәкілер, күзетшілермен енді ала», деді. Мен үндемедім. Не айтуға болады? Ата-анасынан, балалық шағымен, жастық дәуренінен айырылған 17 жасар қызға қандай жұбаныш айтасың? 1 минуттан соң Айкөркем қайта жатып ұйықтап кетті. Ал мен таң апқанша көз ілмей ұйықтап жатқан 3 қызға қарап отырып: «Міне, нағыз халық жаулары. Масақ терген келіншек, күнделік жазған мұғалім. Ешкімге керек болмаған шебердің қызы. Иен далаға шайнап тасталған 3 тағдыр. Ал мен ақымақ, солар үшін жауапкершілікті мойныма алдым», деп ойладым. Емдеу ісі ауыр болды. Баянның сол аяғындағы 2 саусағынан айырылуына тура келді. Үсік тым тереңге жайылған екен. Қолымнан келгеннің бәрін жасадым, бірақ шіру басталған соң кесуге мәжбүр болдым. Отқа қыздырылған аңшы кездігімен кестім. Баян айғайлаған жоқ. Аузына ағаш тістеп шыдап бақты. Тек көзінен жас сорғалады. Бибінұр оның қолын қысып ұстап отырды. Айкөркем қабырғаға қарап бұрылып кетті. Ал Айкөркемнің аяғын аман алып қалдық. Бірақ оң аяғының 2 саусағы мәңгілікке бүгілмейтін болып қалды. Кейін ол үйреніп кетті, тіпті жүгіретін де болды. Бірақ қыс түссе, сол саусақтары сыздап, тізесін бауырына тартып, пеш түбінде жылтып отыратын. Кішкентай бала сияқты еді. Бибінұрдың бағы жанды. Аяғындағы киіз етігі тесік болса да, үсік қатты батпапты. 2 аптадан соң ештеңе болмағандай жүре бастады.
үй шаруасына бірінші болып сол кірісті. Қолда бар заттардан ұн, кептен балық, мұздатылған еттен тамақ істеді. Пеш үстіне нан пісіріп, тапқан таянғанның сорпа қайнататын. Мен оған қарап отырып, нағыз күш деген осы екен-ау деп ойладым. Бұл бұлшық ет немесе қару емес. Күш деген, сағыңды сындырса да қайта тұрып нан илеу. Түн ортасында қыстаудың есігін соққаны сондай, төбеден шаң сау ете түсті. Мен жерден атып тұрып, мылтығымды алдым. Боран ырылдап қоя берді. Сәкідегі қыздар сілейіп қалды. Қараңғыда олардың жанарындағы қорқыныштың ұшқынын көрдім. «Бекзат, есікті аш, тексеріс!» Дауыс суық әрі әмірлі шықты. Мен бұл дауысты таныдым. Бұл аудандық басқарманың инспекторы Ерболсын еді. Жылына бір рет қорықты тексеруге келетін. Әдетте көктемде келуші еді, бірақ сол жылы қыста келіпті. Жалғыз емес екен, қасында тағы біреулер бар. Есік сыртынан дауыстар естілді. Шешім қабылдауға 3-ақ секунд уақытым болды. Мен қыздарға бұрылдым. Бибінұр әлде қашан орнынан түрегеліп үлгеріпті. Көздері шарасынан шыға жаздап, өңдері бозарып кетті. Баян қолын кеудесіне басып, сәкіні үстінде қапып алыпты. Айкөркем маған қарады. Оның жанарынан өзімнің ішімдегі үрейді көрдім. «Егер тауып алса, бәріміздің біткеніміз. Тезірек, сәкінің астына», дедім мен сыбырлап. Бибінұр басын изеп, Баянды төмен қарай итерді. Айкөркем мысықша дыбыссыз ғана төменге сырғып түсті. Мен олардың үстіне ан терлерін, ескі құсқы маталар мен қаптарды тастай салдым. Жүрегім кеудемді жарып жіберердей апқақтап, соғуы есік сыртынан естіліп тұрғандай сезілді. Мылтығымды қабырғаға сүйеп, шашымды ретке келтірдім де есікті аштым. Табалдырықта бойы аласа, дөңгелек жүзді, үстіне қалың тон, аяғына киіз етік киген Ерболсын тұр. Оның артында әскери киім киген, қолында қаруы бар жас жігіт көрінді. «Бекзат, құлағың естімей ме? 5 минут бойы есік қақтық қой». «Ұйықтап қалыппын Ерболсын аға, айып етпеңіз. Жалғыз тұрған соң үйреніп кетіппін». Ерболсын қыстаудың ішіне кіріп, айналаға көз жүгіртті. Ішім қалтырап тұрса да, сыр бермей сабырлы болуға тырыстым. Пеш әлі жылы. Бірақ бұл қалыпты жағдай. Түнге қарай от жағатының белгілі. Үстел үстінде бір ғана кесе тұр. Қыздар келгенде артық заттың бәрін әдейі жинап тастағанмын. «Бекзат, бұл жоспарлы тексеріс. Оның үстіне басқармадан тапсырма келді. Дала ішінде іздеу жарияланды. 3 қашқын әйел айдаудан қашып кетіпті. 1 айдан астам уақыт бұрын боран кезінде жоғалған. Қарулы, өте қауіпті деп жатыр». Мен іштей мысқылдап күлдім. Қарулы дейді. Үшеуіне бір кездікте, бір тал сіріңкеде бұйырмаған, жаны үзілуде шақ қалған бейбақтар ғой. «Ешкімді көргенім жоқ», дедім мен нық дауыспен. «Дала иен, жат іздерде байқалмады». Ерболсын басын изеп, тонының қалтасынан қағаз шығарды. «Мына жерге қол қой. Хабардар болғаныңды, егер күдікті бірдеңе байқасаң, бірден белгі беру ракетасын ататынды білесің ғой». Мен қол қойдым, қолым дірілдеген жоқ. Енді Алла мені бір нәрсеге үйретті. Егер қобалжысаң, қимылыңды баяулат. Асықпа. Аңда, адамда сенің қорқынышымды сезіп қояды. Ерболсын үй ішін тағы бір шолып өтіп, сәкеге ұзақ қарап қалды. Маған ол қыздар жатқан терлердің астын көріп қойғандай көрінді. 1, 2, 3 секунд. «Осы жерде аю сияқты жалғыз тұрып жатырсың, Бекзат. Саған бір әйел керек. Әйтпесе әбден жабайы болып кетесің», деді ол мырс етіп. «Бұл жақта әйел заты қайдан болсын, Ерболсын аға», деп мен де еріксіз жымиған болдым. Ол күрсінді де есікке беттеді. «Азық түлігіңді қайыққа қалдырдық. ұн, тұз, сіріңке, оқ дәрі. Есеп беретін қағаздар да сонда. Жарайды, аман бол. Қашқындарды көрсең, батыр болмай, бірден белгі бер». Олар кетті. Мен терезеден 2 қараңғы тұлғаның қар басқан соқпақпен ұзап бара жатқанын бақылап тұрдым. Олар ағаштардың арасына сіңіп кеткенше күттім. Сосын барып қыздарға бұрылдым. «Шыға беріңдер». Бибінұр бірінші болып еңбектеп шықты. Өңі аппақ, қолдары дірілдеп тұр. Мен бәрі бітті, бізді ұстайды деп ойладым. Баян оның артынан көлеңкедей дыбыссыз шықты.
Айкөркем ең соңынан көрінді, көзінде жас жоқ, байсалды. Ол 17 жасында бәрімізден де қайратты еді. Ербосын келіп кеттен соң, мен бұлай жалғаса беруі мүмкін емес екенін түсіндім. Ерте ме, кеш пе біреу келеді де, келесі жолы сәкінің астына үңілуі мүмкін. Біз жаңа тәртіп орнаптық. Күндіз қыздарға сыртқа шығуға тыйым салынды. Мен айналаны тексеріп келмейінше, олар іште отыратын болды. Іздерді көміп, қоқысты жерге көметін болдық. Егер кенеттен қонақ келе қалса, арнайы жоспар құрдық. Қыздар үйдің арқы қабырғасындағы мен босатып болған тақтай арқылы сыртқа шығып, сарай астындағы мен қазып, ішіне шыша бұтақтарын төсеген шұңқырға тығылатын болды. Тұрмысымыз бірте-бірте реттеле бастады. Қыста өте тар еді. Көлемі 4-5 қадам ғана болатын бір бөлме. 4 ересек адам, ит, пеш. Тар, қапырық, бірақ басқа амал жоқ еді. Мен есік алдына жерге жататын. Қыздар сәкіде. Бибінұр оң жақта, Баян сол жақта, Айкөркем қабырға жақта. Алғашқы апталарда бәріміз қысылдық. Мен жалғыз тұрып үйренгенмін. Ал мұнда 3 әйел. Олар менен қысылады, мен олардан қысыламын. Кезекпен жуынатынбыз. Мен сыртқа шыққанда олар киімдерін ауыстыратын. Түнде біреуінің жастыққа басын басып, ебіліп жылағанын еститінмін. Сұрамайтынмын. Ішкі дүниелеріне араласпадым. Асуымыз тапшы еді. Жалғыз өзіме жететін қор 4-өмізге келгенде таусыла бастады. Мен қақпандардың санын көбейттім. Аңға жиі шығатын болдым. Қоян, шіл ауладым. Бірде үлкен бұланды атып алдым. Оның еті 1 айға жетті. Мұзды ойып, балық ұстадым. Бибінұр сол балықтарды ыстап, тұздап, бар азықты барынша үнемдеп жеткізуге тырысатын. Ол ас пісірудің нағыз шебері болып шықты. Бір уыс онмен мұздатылған еттен Бибінұрдың пісірген сорпасы сондай дәмді болатын, мен сияқты сүр бойдақтың тамағына үйренген жан бұған сене де алмайтынмын. Ол пеш үстіне нан пісіретін. Ол нандары бәліштей болып бұлтиып пісетін. Мен қар астынан жабайы жуа, мен сарымсақ тауып әкелгенімде ол оны тұздап тастады. Сөйтіп бізде дәмді тіске басар пайда болды. Баян болса басқа істі мойнына алды. Менде атамнан қалған, беттері түсіп қалған жалғыз әлем тану кітабы бар еді. Баян кешкісін пеш түбінде отырып, соны дауыстап оқитын. Алыс елдер, жануарлар мен жұлдыздар туралы айтып беретін. Айкөркем аузын ашып тыңдайтын. Ол мектепте мүлде оқымаған еді. Алдымен жетімдер үйі, сосын айдау. Баян оған оқ дәрі орайтын қағаздардың сыртына көмірмен жазып, оқу мен жазуды үйрете бастады. Айкөркем зерек болып шықты. Кіп-кішкентай, үндемейтін, бірақ сусар сияқты епті қыз. 2 аптадан соң ол менімен бірге қақпандарды тексеруге шығатын болды. Суықтан қорықпайтын, шашадым деп шағымданбайтын. Құсқа тұзақ құруды, із кесуді, желдің қайдан соққанын анықтауды бірден іліп алатын. Бір рет көрсетсем, жадына тоқып алатын. Бірде мен оған, сенің талантың бар, бейне бір осы ен түзде туған сияқтысың дедім. О маған салмақты қарап, мүмкін шығар. Мәлкім бұл дала менің тірі қалу үшін емес, шын өмір сүріп жатқан алғашқы мекенім болар деді. Ол сөздер есімде мәңгі қалды. Өйткені Айкөркем үшін бұл ен дала түрме емес, өміріндегі алғашқы бостандық екенін түсіндім. Кешкісін бәріміз пеш түбіне жиналатымыз. Бибінұр киім-кешекті жамайтын, Баян хикаялар айтатын. Оның есте сақтау қабілеті таңғаларлық еді. Ол баяғы өткен заманның қиссаларын, жихан кездердің басынан кешкендерін жатқа айтатын. Айкөркем менің иығыма сүйеніп, отқа қарап отыратын. Боран табалдырықта басын аяғына қойып жататын. Біз туыс емес едік. Біз тағдыр табыстырған 4 жат адам едік. Бірақ сыртта боран олып, пеш маздап жатқанда, Баян қоңыр дауыспен әңгіме айтып, Бибінұр бәрімізге ит мұрнынан қайнатылған ыстық шай құйып жатқанда, мен өмірімде сезінбеген бір сезімді сезіндім. Мен өзімнің біреуге керек екенімді ұқтым. Наурыздың алғашқы күндерінің бірінде шарлаудан оралғанымда қаным мұздап сала берді. Айкөркем қыстаудың кіреберісінде менің мылтығымды ұстап тұр екен. Үстінде жұқа көйлек, аяғы жалаң аяқ, нысананы көздеп қатып қалыпты. Мен оған қарай ұмтылдым да, оның неге қарап тұрғанын көрдім. Аш аю. Денесі дәу, арық,
жүні ұйысқан қоңыр аю баспалдақтан 10 қадамдай жерде теңселіп тұр. Басын шайқап қояды. Мұндай аюлар қысқы ұйқыға жатпай қалған, немесе біреу оятып жіберген ең қауіпті жыртқыш. Ашулы, не істері белгісіз, тірі жан иесінің бәріне тап береді. Айкөркем қозғалған жоқ, қолдары дірілдемеді. Мылтық оңғысы аюдың басына бағытталған. Атпа, дедім мен жаймен ғана. Ол алыста, мүлт кетуі мүмкін. Жаралы аю бұдан да қалыпты. Ол бұрылмады. Ол сарайға кірмек болды. Онда Бибінұр апай бар. Мен оны қудым, бірақ ол қайта келді. Мен жайлап жанына барып, белімдегі айбалтамды суырдым. Егер мылтық көмектеспесе, балта соңғы үміт. Аю бізге кішкентай аш көздерімен қарап тұрды. Ол баспалдақтағы екі адамға шабуыл жасаудың қаупін өлшеп тұрғандай. Мен демімді ішіме алып, бар даусыммен ақырдым. Бұл сөз емес, жабайы құлақ тұндырарлық айғай еді. Боранда қосыла кетіп құтырғандай үрді. Айкөркем мылтықтың дүмбісімен баспалдақтың жақтауын сарт еткізіп ұрды. Аю селк етіп шегіне берді де бұрылып бұталарды қирата жөнелді. Ауыр, ебедейсіз ашулы жыртқыш ағаштардың арасына сіңіп кеткенше үнсіз тұрдық. Сосын барып Айкөркем мылтықты түсіріп маған бұрылды. Қолдары сонда ғана дірілдей бастады. Ол бізді өлтіреді деп ойладым, деді ол. Мен мылтықты қолынан алып көзіне қарадым. Бәрін дұрыс істедің, жарайсың. Ол алғаш рет жымиды. Осы апталар бойы бірде-бір рет күлмеген еді, ал қазір жүзінен нәзік, жылдам күлкі жүгіріп өтті де жоқ болды. Бірақ мен оны көріп үлгердім. Осы оқиғадан соң мен оларды бәріне үйрету керек екенін түсіндім. Иен дала олардың өздігінен үйренуін күтіп тұрмайды. Келесі аю кетпеуі мүмкін. Келесі қауіп бұдан да жылдам болуы ықтимал. Мен аңшылықтан бастадым. Мылтықты қалай оқтау керек, қалай көздеу керек. Мылтықтың тибуі иықты шығарып жібермеу үшін қалай тұру керектігін көрсеттім. Бибінұр жақсы атты. Ауылда өскендіктен бе қолы икемді екен. Баян мылтықтың дауысынан қорқып көзін жұмып алатын. Ал Айкөркем бәрінен де мерген болып шықты. Алғашқы ретте-ақ 30 қадам жердегі темір құтыны атып түсірді. Мен таңданып, еріксіз ысқырып жібердім. Сосын тұзақ пен қақпан құруды үйреттім. Қоянға, шілге, түлкіге қалай құру керек? Аң жүретін жолды қалай анықтайды? Қақпанды қалай жасыру керек? Айкөркем мұны да бірден қағып алды. Бибінұр баяу болса да, өзінің үйреншікті тиянақтылығымен меңгерді. Баян басында қатты қиналды. Қолы жүрмей, қақпан уақытынан бұрын сарт етіп жабылып қала беретін. Бірақ ол берілмей, қайта-қайта талпынып, бір айдан соң ол да үйреніп алды. Мен оларды айналаны тануға баулыдым. Күнге, жұлдыздарға, ағаштағы мүкке, бұтақтардың бағытына қарап бағдар алуды үйреттім. Суды қалай табу керек? Іздер мен құстардың мінез-құлқына қарап, жақын маңда жыртқыш бар жоғын қалай білуге болады. Сіріңкесіз қалай от жағу керек? Бәрін көрсеттім. Көктем, қыс бойы құрсауда ұстаған табиғаттың жұдырығын жазғандай баяу ашыла бастады. Қар еріп, жылғалар сылдырап, ағаштар бүршіп жарды. Біз төртеуміз де алғаш рет сыртқа шығып, күн көзіне қарап тұрған сол күнді мен мәңгі есте сақтаймын. Баян жүзін көкке қаратып, көзін жұмды. Жанарынан жас сорғалады. Бибінұр жаулығын шешіп, самал желмен шашын желпіп тұрды. Айкөркем сулы жерде жалаң аяқ тұрып, мәз болып күліп жатты. Еш себепсіз, тек күн шуағын сезінген үшін, бойындағы жылу үшін, тірі болған үшін шаттанды. Боран оны айнала шауып, қуаныштан шәуілдеп жүр. Мен оларға қарап тұрып, міне, нағыз өмір сүруге тұрарлық сәт осы деп ойладым. Бірақ иен дала босаңсуға болмайтынын тез-ақ есімізге салды. Мамыр айында су тасыды. Өзен арнасына шығып, қыстауға баратын соқпақты шайып кепті. Біз азық-түлікті биік жерге тасып, қабырғаларды топырақ былтырған қаптармен бекіттік. Мұздай судың ішінде тізеден кешіп жұмыс істеп жаттық. Баян жағада аяғы тайып кетті. Мен оның шыңғырған дауысын естіп жалт бұрылдым. Ол жоқ. Өзен оны ағызып әкетті. Асау, лайлы, мұздай су. Ол жүзу білмейтін. Ойланбастан суға қойдым. Суық денеме пышақтай батты.
тынысым тарылды. Ақспем қиғаштай жүзіп, оны ұстап алуға тырыстым. Оның басы мен ауа қармаған қолдарын көр қалдым. Өзен етеумізді де жолқып әкетіп бара жатты. Бір кезде ағып келген бөрене аяғыма тиіп қақсатты. Ауырғаны санға дейін жетті. Бірақ мен Баянға қол созып, жағасынан шап беріп ұстап, өзіме қарай тарттым. Біз 100 қадамдай төменде әзер дегенде жағаға шықтық. Мен оны сүйреп шығарып, етпетінен жатқызып, арқасынан бастым. Ол қырылдап, аузынан су ақты. Жөтеліп тынысы ашылды. Мен қасында суықтан қалтырап отырмын. Аяғымның ауырғаны сондай бүлкілдеп тұр. Бибінұр мен Айкөркем жүгіріп келіп, бізді аң терісіне орап, қыстауға қарай сүйреді. Баянды пеш түбіне жатқызып, ыстық шөп шай ішкіздік. Оның бүкіл денесі дірілдеп, тісі тісіне тимей соғылып тұрды, бірақ тірі қалды. Түнде бәрі ұйқыға кеткенде Баян маған жақындады. Мен жерде жатырмын, аяғым ісіп ауырып тұрған. Ол қасыма отырып, қолын маңдайыма қойды. Алла разы болсын. Менің жанымды құтқарып қалды. Осы мен екінші рет. Мен оған қарадым. Пештің жарығымен оның жүзі жұмсақ жылы көрінді. Мен оны алғаш рет қашқын тұтқын емес, әйел ретінде көрдім. Жүдеулігі мен тыртықтарына қарамастан, ол өте сұлу еді. Оны есептеме дедім мен. Біз мұнда бір әулеттің адамдарындаймыз. Бір отбасы мүшелері есептеспейді. Ол басын изеп, біраз үнсіз отырды да. Мен бұл сөзді естімегелі көп болды. Отбасы деген ұғым мен үшін баяғыда өліп қалған шығар деп ойлап едім деді. Мен үндемедім, бірақ іштей, бәлкім өлмеген шығар. Бәлкім осы иен даланың, шексіз ағаштар мен тыныштықтың ортасында ол қайта туған болар деп түйдім. Жаз бойы жұмыс істедік. Келесі қысқа азық жинадық. Балық кептіріп ет ұстадық. Жидек пен саңырауқұлақ тердік. Бибінұр қыстаудың артына бақша екті. Жабайы жуа, сарымсақ, қалақай, бақа-жапырақ тауып алып, соларды күтіп баптады. Күзге қарай бізде көкөніс болды. Баян жазбалар жүргізді. Қайыңның қабығын тауып, көмірмен не болғанын, не істегенімізді, не көргенімізді ұсақ әріптермен жазды. Бұл біздің күнделігіміз. Егер бір жағдай бола қалса, біздің осы жерде болғанымызды біреу білсін дейтін ол. Айкөркем аңшылықта менің оң қолыма айналды. Сілтідей тыныш жүретін, мерген еді. Бірде біз 7 бастан тұратын қасқыр үйірінің ізіне түстік. Көсемі, құлағы жыртылған, дәу сұр арлан екен. Олар біздің ізімізден 3 күн бойы қалмай еріп отырды. Түнде от жағып кезекпен күзеттің. 4-ші күні арлан қыстауға тым жақын келіп, 20 қадамдай жерде отырып алып, бізге қарап тұрды. Көздері сап-сары, қозғалмайды. Өте ақылды жанар. Айкөркем мылтығын көтерді. Мен оны тоқтаттым. Атпа. Егер көсемін өлтірсең, үйір құтырнады. Олар кек алады. Біз бір-бірімізге қарап тұрдық. Адамдар мен бөрілер. 1 минут, 2 минут. Бәлкім мәңгіліктей. Сосын арлан орнынан тұрып, артына бұрылды да, үйірін бастап кетіп қалды. Одан кейін олар оралмады. Айкөркем мылтығын түсіріп маған таңдана қарады. Сен қасқырлар туралы мұның бәрін қайдан білесің? Атам үйреткен. Ол қасқыр дұшпан емес, қасқыр көрші. Оны құрметтесең, ол да сені құрметтейді. Тек әлсіздік танытпа дейтін. Айкөркем ойланып қалып, тура айдаудағыда екен деді. Мен оған қарадым. 17 жасар қыз иен даланы айдаумен салыстырып отыр. Әрі даланы мерейі үстем болып тұр. Жоқ деді мен. Мұнда айдаудағыда емес. Айдаудағы заңды адамдар ойлап тапқан, ал даланың заңдары әділ. Онда әркім өз еңбегіне, өз болмысына қарай несібесін алады. Артықта емес, кемде емес. Ол басын изеді, мен оның көзінен бір нәрсенің өзгергенін байқадым. Бұл әлі толық сенім емес еді, бірақ жан тыныштығына ұқсайтын бірдеңе. Оның өміріндегі алғашқы тыныштық. Күз ерте келді. 1 аптаның ішінде жапырақтар сарғайып, алғашқы аяз соқты. Дала қысқа дайындалып тына қалды. Біз де дайын едік. Отын жепкілікті. Азықты өткен жылмен салыстырғанда 3 есе артық жинадық.
Қыстауды мүкпен және шайырмен бекітіп жылыттық. Екінші қыс алғашқысына қарағанда жеңілірек өтті. Біз бір-бірімізді таныдық. Кімнің қолынан не келетінін білдік. Ешқандай ұрыс-керсіз, өкпе ренішсіз бір бүтін ағза сияқты жұмыс істедік. Егер шаршағаннан біреудің сағы сынса, басқалары үнсіз оның жұмысын істеп беретін. Бірде кешкісін Бибінұр пеш түбінде отырып, ақырын ән шырқады. Ауылдың созылыңқы мұнда ән еді. Баян көзін жұмып тыңдап отырды. Айкөркем сәкіде бүрсіп жатты. Боран менің аяғымның астында. Бибінұр әнін бітіріп, біраз үнсіз қалды да, ешкімге бағыттамай: «Білесіздер ме, мен осы 3 жыл ішінде алғаш рет өзімді өз үйімде жүргендей сезініп отырмын. Ақжайық шетінде де, ұжымшарда да емес. Дәл осы жерде, иен даладағы осы қыстауда, сендермен бірге», деді. Ешкім жауап берген жоқ. Оның керегі де жоқ еді. Бәріміз де солай сезіндік. Біз шынымен де бір отбасына айналып бара жаттық. Баяу, еппен, үнсіз. Бір-бірімен ешқашан кезікпеу тиіс 4 жанды иен дала осылай тоғыстырды. Бір-бірінен басқа ешкімі де, ештеңесі де жоқ 4 тағбыр. Кенет өзен бетінде қайық көрінді. Оны алғаш болып мен байқадым. Жағада ауымды тексеріп тұрған едім. Кенет бұрылыстан жалпақ табанды қайықтың тұмсығы қылтиды. Сосын екіншісі, артынша үшіншісі шықты. 3 қайық, әр қайсында 2-3 адамнан. Үстерінде ресми киім, қолдарында оқшаудырғыш қару. Алдыңғы қайықтың тұмсығында күзетші төбет тұр. Ішім қылп ете қалды. Ауды тастай салып, қыстауға қарай тұра жүгірдім. Өмірімде бұлай шапқан емеспін. Бұтақтар бетімді тіліп, аяғым мүкке батып барады. Есікті жұлқып ашып ішке кіргенімде, қыздар менің түрімді көріп ақ бәрін түсінді. Өзенде іздеу тобы жүр. 3 қайық, иттер бар. Бибінұрдың өңі қуарып кетті. Баян үстелде сүйеніп, бойына зер ұстады. Тек Айкөркемнің ғана жүзі өзгерген жоқ. Тек жанары аңшының исін сезген жыртқыштай сығырайып кетті. «Қайда тығыламыз?» деп сұрады ол. Мен 3 секундтай ойландым. Сарайға болмайды, ит тауып алады. Сәкі астындағы шұңқырда сенімсіз. Орман ішіне қашсақ із қалады. Ал соңымыздан ит ерсе, бәріміздің біткеніміз. Сол сәтте есіме бір нәрсе түсті. Солтүстікке қарай 2 шақырым жерде, жылғаның арғы бетіндегі төбешікте ескі аюдың апаны бар еді. Күзде тексергенмін, бос болатын. Терең, кіретін аузы тар, үстін құлаған ағаштар басқан. Ең бастысы жолда жылға бар. Егер сумен жүрсек, ит ізімізді жоғалтады. «Апанға», дедім мен. «Жылға арқылы барамыз, сумен жүріңдер». 1 минуттың ішінде жиналдық. Бибінұр азық-түлік түйіншегін, кептен нан мен балық алды. Баян көрпені, Айкөркем кездікті қамдады. Мен оларды үйдің артқы қабырғасындағы жасырын тесіктен шығардында жылғаға қарай бастадым. Су мұзда екен. Мамыр айы болса да, таудағы қар еріп, суы сүйектен өтеді. Қыздар суға түскенде демдерін ішке тартып ах десті, бірақ тоқтаған жоқ. Жылғаның тереңдеген жерінде су белден келді. Тістері сақылдап, суықтан денелері құрсып бара жатса да, олар алға ілбіп отырды. 200 метрдей сумен жүріп, тастардың үстіне шықтық. Тасқа із түспейді. Содан кейін беткеймен жоғары апанға қарай өрледік. Апан менің есімде қалғанда екен. Кәрі қарағайдың тамырларының арасындағы тар қуыс. Іші кеңдеу, жері құрғақ. Шіріген жапырақтың иісі шығады. Тар болса да, 4-еуміз әзер сыйдық. Қыздар ішке кіріп тығылды. Мен аузын бұтақтармен қалқалап, үстіне жапырақ пен қылқан септім. Сырттан қарағанда еш нәрсе білінбейді, жай ғана құлаған ағаштардың ендісі сияқты. Мен басқа жолмен қыстауға қайтып оралдым. Іздерді басып, артық кеселер мен киім-кешекті қапқа салып, сарай сыртындағы суға батырып жібердім. Қайықтар жағаға тоқтағанда, мен еш нәрсе болмағандай баспалдақта отырып, ағаштан қасық жонып отырдым. Боран қасымда мазасы жатты. Бірақ мен оған тыныш дедім. Ол сөзінде екеппеді.
Бірінші қайықтан бойы ұзын, арық, басына қызметтік бас киім киген шенді шықты. Жүзі суық, жанары өткір. Артынан оқ жаудырғыш асынған 4 сарбаз бен төбет жетелеген жолбасшы түсті. Таймас есімді шендімін деп таныстырды ол өзін. Іздеу шарасын жүргізіп жатырмыз. Сіз қорықшы бекзатсыз ба? Мен басымды изеп, орнымнан тұрып қасығымды шетке қойдым. Біз 3 қашқын тұтқынды іздеп жүрміз. Әйелдер өткен күзде айдаудан қашып кеткен, әлі табылған жоқ. Олардың осы маңда жасырынуы мүмкін деген дерек бар. Мен таңданған сынай таныттым. Бұл иен далада әйелдер қыс бойы тірі қалуы мүмкін емес. Мұнда қасқыр көп, аяз 40 дәрежеден асады. Ас, сусыз, отсыз, олар ең көп дегенде 1 апта ғана шыдар еді. Таймас маған бейне бір ішімді оқып тұрғандай сұқтана қарады. Мүмкін, бірақ денелері табылған жоқ. Демек, не жыртқыштар жеп қойды, не олар бір жерде тығылып отыр. Біз сіздің қыстауыңызды тінтеміз, қарсы емессіз бе? Бұл сұрақ емес, бұйрық еді. Әрине, тексеріңіздер, дедім мен. Олар қыстаудың әр бұрышын, әр тесігін түгел қарап шықты. Сәкілерді көтеріп, еден астына үмілді. Сарайды, ыстау орнын, моншаны тінтті. Төбет бәрін иіскеп, мазасызданып, қарғыбауын жылқылады. Бірақ ешқандай іс таппады. Қыздар сумен теткен еді. Ал қыстаудың үшін мен қылқанды бұтақтардан қайнатылған сумен жуып, иісті толық кетіріп үлгерген болатынмын. Таймас қыстаудан шығып, маған тағы біреп күдікпен қарады. Көзқарасынан оның әлі де бірдеңені сезіп тұрғанын аңғардым. Бірақ қолында ешқандай дәлел жоқ еді. Тәуекел етпесең, тағдырыңды таба алмайсың. Бірақ иен далада тәуекел мен ажалдың арасы бір-ақ қағадам. Сарбаздардың бірі сарайдың ішінен кішкентай ағаштан ойылған әйел затына тән тарақты тауып алды. Заттарды жасырғанда оны байқамай қалыппын. Жүрегім тоқтап қалғандай болды. «Мынау не?» деп сұрады Таймас, тарақты саусақтармен айналдырып тұрып. «Менікі», дедім мен бірден. «Сақалымды тараймын». Таймас менің ұйысқан ұзын сақалыма бір қарады. Сосын қолындағы нәзік, кіп-кішкентай сақал түгілі шаш тарауға әзер жарайтын тараққа қарады. Арада 5 секундтай ауыр үнсіздік орнады. Мен соңғы демімді алып тұрғандай күйде едім. Егер ол сенбесе, бәрі бітті. Таймас мырс етіп күлді де, тарақты ағаш үстелдің үстіне тастай салды. «Жабайы болып кеткенсің ау бекзат?» «Жарайды, біз бүгін осында түнеміз. Таңертең өзен бойымен жоғары қарай іздеуді жалғастырамыз», деді. Бұл менің өмірімдегі ең ұзақ түн болды. Қыздарды алғаш тапқан түнім менде ауыр еді. Сарбаздар қыстаудың ішіне жайғасты. Мен еденде жатып, олардың қорлын тыңдап, 2 шақырым жердегі аю апанында отырған 3 әйелді ойладым. Су болып, отсыз, мұздай жерде бүрсіп отырған олардың халі нешік? Егер таңертең сарбаздардың бірі дала десіп кетсе ше? Егер ит тастың үстінен іс тауып алса ше? Таймас ұйықтаған жоқ. Үстел басында шылым шегіп, қағаздарын ақтарып отырды. Бір кезде маған қарап, «Бекзат, осы жерде жалғыз тұрғаныңа көп болды ма?» деп сұрады. 1950 жылдан бері. 4 жыл болды. Жалғыздық қиын емес пе? Үйреніп кеттім. Ол түтінді бұрқыратып жіберіп, «Қашқындарды жасырғандардың соңы не болатын білесің бе?» деді. Мен оның жанарына тік қарап, «Білемін, бірақ менің жасыратын ешкімім жоқ. Жалғызбын», дедім. Ол маған тағы біраз қарап тұрды да, басын изеп қағаздарына қайта үмілді. Таңертең олар кетті. Қайықтар бұрылыстан көрінбей кеткенше 1 сағат күттім. Сосын апанға қарай жүгірдім. Қыздардың жаны әзер тұр екен. 2 тәулікке жуық суық апанда дымқыл киіммен тамақсыз отырды. Бибінұр Айкөркемді құшақтап, өз жылуымен жылытып отыр екен. Баян бұрышта қозғалыссыз жатыр. Оны өліп қалды ма деп қорықтым. Бірақ ол көзін ашып, «Кетті ме?» деп сыбырлады. «Кетті», дедім мен. «Үйге қайтамыз». Оларды бір-бірлеп арқалап әкелдім. Алдымен аяғы баспай қалған Баянды, сосын қалған екеуін жеткіздім. Пеш түбінде жылытып, ыстық сорпа ішкізіп, аң терісіне орап тастадым. Сол түні бәрі ұйықтағанда мен ең ауыр шешімді қабылдадым. Бұл жерде қалуға болмайды.
Таймас ақымақ емес. Ол оралады. Бәлкім ертең, бәлкім бір айдан соң, бірақ міндетті түрде келеді. Келесі жолы бұдан да мұқият іздейтін болады. Бізге бұдан да тереңге, ешкім таба алмайтын қиырға кету керек. Сол сәтте нағашы атам Бердібайдың айтқандары есіме түсті. Оның асудың арғы бетінде, өзеннің бастауында ескі қыстауы бар болатын. Оны соғысқа дейін бұлғын аулап жүргенде салған екен. Ол жер ешқандай картада жоқ, жолы да, соқпағы да белгісіз. Тек атам ғана білетін, мен 12 жаста болғанда маған бір-ақ рет көрсеткен еді. Сол бір рет көргенім жадымда қалыпты. Таңертең қыздарға, біз асудың арғы бетіне кетеміз. Онда атамның ескі қыстауы бар. Оған ешкім жете алмайды. Бірақ жол өте ауыр. Тау арқылы 6 күнде жүреміз дедім. Бибінұр бірден келісті. Ол бұл жердің қауіпті екенін сезетін. Баян біраз ойланып, ол да көнді. Айкөркем тек қашан деп сұрады. 3 күннен соң жолға шығамыз. 3 күн бойы дайындалдық. Тамақ, құрал-сайман, киім-кешек жинадық. Қақпандарды жинап ауларды шештім. Мылтық, оқ-дәрі, балта, арқан мен қазанды алдық. Әр қайсымыз өз түйіншегімізді арқаладық. Боран жолды сезгендей қасымызда жүрді. Таң ала кеумде жолға шықтық. Түтіні будақтаған кіп-кішкентай ескі қыстауыма соңғы рет қарадым. 4 жыл бойы мекен еткен, қыздарды тапқан, бәріміз бір отбасына айналған жерім еді. Ол жерге қайтып оралатынымды білмедім. Оралмадым да. Асудан асу 6 күнге созылды. Бұл нағыз азапты сапар еді. Ешқандай соқпақ жоқ. Мен тек жадында қалған белгілермен жүрдім. Өзен айрығындағы сынған қарағай, аюдың басына ұқсайтын жартас, жотадағы қаланған 3 тас. Өрлеу тым-тік әрі тасты болды. Бибінұр үнсіз, өгіздей төзімділікпен алға ілбіді. Баян ауыратын аяғымен артта қалып қоя берді. Бірақ тоқтауды өтінбеді. Айкөркем менің қасымда алда жүрді. Оның әр бұрылысты, әр белгіні жадына тоқып келе жатқанын байқадым. 3-ші күні жаңбыр жауды. Суық екпінді желмен бірге келген жауын сүйектен өтті. Жартастың астында от жағып кептініп шылындық. Баян жөтеле бастады. Мен оны науқастанып қалама деп қорықтым. Бірақ ол шыдап бақты. 5-ші күні жотаны астық. Төменде күн шуағына бөленген, өзені жылтыраған жасыл алқап көрінді. Ағаштардың арасынан нағашы атам Бердібайдың қыстауын көрдім. Қарайған жерге сынып кеткендей кіп-кішкентай үй. Төбесі шөккен, қабырғаларын мүк басқан, бірақ әлі тік тұр. 16 жыл бойы иесіз тұрып, бізді күткендей. Төменге түстік. Мен есікке жақындадым. Есік атам қалдырып кеткендей ағаш ысырмамен жабық тұр екен. Мен есікті ашып, бірінші болып ішке кірдім. Қолымдағы шырақтың жарығын төрге бағыттағанымда, ең алдымен сәкінің үстіндегі бөренеге кездікпен ойып жазылған жазуды көрдім. Ірі, қисық-қисық әріптермен былай деп жазылыпты. Менен кейін келген жан, қорықпай өмір сүр. Енді Алла саған керектің бәрін береді. Бердібай, 1938 жыл. Атам бұл сөздерді мен келгенге дейін 16 жыл бұрын жазып кеткен екен. Ол біреудің келетінін білген. Бәлкім ол жанның мен болатынымды жүрегімен сезгенде шығар. Мен осы жазудың алдында үнсіз тұрып қалдым. Тамағыма өксік тірелді. Атам мен 14 жасқа толғанда, қыс ортасында, ұйқысында тыныш қана бақилық болған еді. Анам оны таңертең тапты. Жүзінде жеңіл күлкі үйіріліп, тыныш жатыр екен. Міне, арада 16 жыл өткенде маған бөрене қабырға арқылы тіл қаштық тұр. Қыздар ішке кіріп жазуды көрді. Бибінұр «Бісміллә» деп іштей дұға оқып бетін сипады. Баян жазуды дауыстап оқыды. Дауысы дірілдеп шықты. Айкөркем саусақтарымен әріптерді сипап өтті. «Нағашы атам жақсы адам болған екен», деді ол. «Иә», деп жауап бердім мен. Адамның асылы еді. Қыстаудың жағдайы мәз емес еді, бірақ іргесі мықты. Атам бәрін сапалы салған екен. Балқарағай бөренелері қиюластырылып, шайырмен бекітілген. Төбесін жауып, қабырғаларын нүкпен тығындап, ошағын қайта тұрғызу керек болды. Бірақ мұның бәрі қолдан келетін іс еді. Алғашқы бір айды тек жөндеумен өткіздік.
Мен ағаш кесіп бөрене жоныдым. Бибінұр ошақ үшін балшық иледі. Баян мұқпен саңлауларды бітеді. Айкөркем шатырға мысықша өрмелеп шығып, қайың қабығы мен шаша бұтақтарын төседі. Таң атқаннан күн батқанша тынбай еңбек еттік. Кешкісін шашағанымыздан құлаған жерімізде ұйықтап кететінбіз. Жаз ортасына қарай қыстау дайын болды. Ескі бекеттен қарағанда бұл жердің бөлмесі әлдеқайда кең еді. Тамақ пісіруге ыңғайлы шойын ошағы бар жаңа пеш салдық. 2 қабатты сәкі орнаттық. Төменде Бибінұр екеуміз, жоғарда Баян мен Айкөркем жататын болды. Үстел, орындықтар, азық-түлік қоятын сөрелер бәрі реттелді. Үйдің артында қырал саймандар мен ет сақтайтын қора, ыстау орны, отын қоятын бастырма салынды. Сәл әр ретте, кішкентай болса да, нағыз тас ошағы бар монша тұрғыздық. Моншаға алғаш рет от жаққанда Бибінұр қуаныштан жылап жіберді. Ол ішке қажып, кір қожалақ болып кіріп, мүлде басқадан болып шықты. Таза көйлегін киіп, жүзі бал жанып, баспалдақта тұрып. «Уа, жаратқан, қандай рақат! Қайта туылғандай болдым», деп күлімсіреді. Өмір өз арнасына түсті. Жаңа қыстаудың айналасындағы табиғат ескі жерімізден де бай екен. Өзен балыққа толы. Ақбалық, қантар, таймен. Орманда бұлғын, тиін, қоян, бұлан көп. Жидек, саңырауқұлақ, қарағай жаңғағын молынан жинадық. Күзге қарай қоймамыз төбеге дейін толды. Мақшамызда бұрынғыдан жақсы өнім берді. Бибінұр құнарлы жерді тауып, оны өңдеп, жабайы жуа, сарымсақ, қымыздық екті. Кейіннен жабайы таңқурай мен қарақат бұталарын тауып үйдің жанына отырғыздық. 1 жылдан соң олардың өнімі сондай көп болды, қайда қоярымызды білмей қалдық. Уақытта басқаша өте бастады. Ескі бекетте біз үнемі келеді, табады, әкетеді деген қорқынышпен өмір сүретіміз. Ал мұнда асудың арғы бетінде сол үрей біртіндеп тарқады. Мүлде жоқ болып кеткен жоқ. Жүректің пүпкірінде ерімдегі балықтай жатты. Бірақ бізді билеуін тоқтатты. Біз тірі қалу үшін емес, шын өмір сүре бастадық. 1 жыл, 2 жыл, 3 жыл өтті. Менің Бибінұрға деген сезімім байқатпай өзгере берді. Оны жақсы көретінімді кенеттен түсінген сәтім болған жоқ. Бұл сезім тастағы мүктей баяу өсті. Алдымен мен оған, оның даусына, қолдарына, қыстау ішіндегі сабырлы қимылдарына үйрендім. Кейін ол сыртқа шыққанда көзіммен іздейтінімді, бақшада ұзақ қалып қойса уайымдайтынымды, оның қасында өзімді жайлы сезінетінімді байқадым. Ол да мұны сезетін. Оны жанарынан, тамақ бергенде қолының менің иығымда сәл кідіріп қалатынынан, тек маған ғана тән ерекше жылы жымиысынан ұғатынмын. Бірде күзгі кеште екеуміз жалғыз қалдық. Баян мен Айкөркем өзенге ау тексеруге кеткен еді. Бибінұр пеш түбінде менің жейдемді жамап отырды. Мен кездігімді қайрап отырмын. Үнсіздік. Сосын ол басын көтеріп, көзімнің қарасына ұзақ қарады. «Бекзат, саған бір нәрсе айтқым келеді. Айта бер. Саған бәрі үшін алғысым шексіз. Сен бізді ажалдан арашаладың, баспана бердің. Бірақ мәселе тек алғыста емес. Мен мұны қалай айтарымды білмеймін», деп сөзін сабақтай алмады. Ол үндемей қалды, жанарын төмен түсірді. Қолдары жейдені бүрмелеп жатыр. Мен орнынан тұрып, қасына барып отырдым. Мен оның үлкен, еңбекпен шыныққан, үсіктен саусақтарының бірі жоқ қолынан ұстадым. Бұл менің өмірімде көрген ең сұлу қол еді. Артық сөздің керегі жоқ дедім мен. Мен бәрін білемін. Ол басын көтерді. Көздерінде жас мөлдіреп тұр еді. Осылайша біз ешқандай ресми қағазсыз, неке жүзігісіз, куәгерсіз, ерлі зайыпты болдық. Хақ тағаланың алдында бір отбасына айналдық. Баян мен Айкөркем бұл жаңалықты келесі күні менің заттарымның Бибінұрдың сәкісіне ауысқанын көргенде білді. Баян жылы жымиып екеумізді құшақтады. Ал Айкөркем мырс етіп, әлде қашан солай болуы керек еді деді. Өмір бір жағынан жеңілдеп, екінші жағынан күрделене түсті. Жеңілдегені, қасында сені тек құтқарушы немесе қорғышы ретінде емес, азамат ретінде қажет ететін жанның бары. Күрделенгені, тар кеңістікте 4 ересек адам тұрып жатырмыз. Әр қайсының
өз сезімі бар. Баян өзін сабырлы ұстағанымен, оның жалғызсырап жүргенін сезетінмін. Оды жаста, көркем де ақылды, бірақ қасында ешкімі жоқ. Ол ешқашан алған емес, бірақ кейде оның бізге қарағандағы жанарынан қызғаныш емес, өкініш пен мұңды байқайтынмын. Оның өмірінде болмаған және бәлкім ешқашан болмайтын бақытқа деген сағыныш еді ол. Айкөркем де бой жетті. Ол 20-ға, сосын 21-ге толды. Арық қыздан шымыр, күнде күйген, қолаң шашты аруға айналды. Ол әлі де арамыздағы ең мықты аңшы еді. Иен дала оның өз мекеніне айналды. Бірнеше күнге жалғыз кетіп, олжамен оралатын. Көрген білгенін, жайлаудағы аюдың отбасын, құрлардың биін, тұмандағы бұландардың үйірін майын тамыза баяндайтын. Көздері от шашып, жүзі бал бұл жанатын. Мұндай сәттерде ол шынымен бақытты еді. Баян күнделік жазуын тоқтатқан жоқ. Енді ол қайың қабығын бейне бір нағыз қағаздай етіп өңдеуді үйреніп алды. Ұсақ, ұқыпты әріптермен бәрін жазатын. Ауа райын, оқиғаларды, ішкі толғаныстарын. Бірде мен оқып көруге рұқсат сұрадым. Ол берді. Бұл жай ғана күнделік емес, бұл біз туралы, дала туралы, өмір туралы жазылған нағыз дастан еді. Баян сондай шебер жазатын. Мен сол оқиғалардың қасында бірде болсам да, ол сипаттаған сұлулықты жаңадан көргендей болатынмын. Оның қарапайым нәрседен ғажайып сұлулықты көре алатын қасиеті бар еді. Мен қайың қабықтарын жинап жатып, Баян, мұны сақтау керек. Бір күні адамдар мұны оқуы тиіс дедім. Ол мұңайып жымиды. Бір күні, егер біз осы жерден аман-есен шықсақ. 4-ші жылдың көктемінде Бибінұр маған мен әрі күткен, әрі қорыққан сөзді айтты. Бекзат, бізде сәби болады. Мен қолымдағы балтамен қатып қалдым. Тынысым тарылды. Мына иен далада, дәрігерсіз, емханасыз, ештеңесіз сәби сүю. Жүрегімді қуаныш пен үрей бірдей биледі. Бибінұр менің қорқынышымды сезді. Қорықпа, мен 4 баланы дүниеге әкелгенмін, бәрі жақсы болады. Бірақ ол 4-еуі ауылда, тәуіпте, фельдшерде, жылы үйде бар жерде толған еді ғой. Ол менің бетімнен сипап, көзіме тура қарады. Бекзат, мен шыдаймын. Біз бәрін жеңеміз. Толғақ желтоқсан айында қақаған аязда басталды. Баян көмектесті. Ол әлемтану кітабынан босануға қатысты жазбалардың бәрін жатқа оқып алған екен. Айкөркем су жылытып, шүберектерді дайындады. Мен қыстау ішінде есім шығып, ары-бері шапқылап жүргенімде Бибінұр, отыршы, кедергі болма, деп зекіп тастады. Ұлымыз таң ала кеуімде, кіп-кішкентай, қып-қызыл болып шаранасымен шырылдап дүниеге келді. Оны қолыма алғанымда ол жылағанын қоя қойды. Жаңа туған нәрестенің тұнық жанармен маған қарап, кішкентай саусақтарын қимылдатты. Менің ұлым иен далада, май шамның жарығында туылған батырым. Оның есімін осы қыстауды салған, және бізге өмір сүруге күш берген атамыздың құрметіне Мәтжан деп қойдық. Бірде мен алыс соқпақтағы қақпандарды тексеріп жүріп, төбе шашымды түк тұрғызған бір нәрсені көрдім. Қасқырға құрылған қақпанда аңның аяғы емес. Ішінде адамның тобығынан жұлынып кеткен аяғы бар әскери етік жатыр екен. Мен еңкейіп мұқият қарадым. Ескірген, бауы бекем байланған әскери етігі. Аяқты қақпан жұлып алмаған. Қақпан бұрыннан жұлынған аяқты ғана қауып қалған. Біреу аяғынан ертерек айырылып, етігі соқпақта қалып қойыпты. Айналадағы қан қатып, қоңырдақтарға айналған. Іздер қақпаннан шетке қарай бағытталыпты. Адам сылти басып, кесілген аяғын сүйреп жылжыған. Біздің иен даламызда тағы бір жан кезіп жүреді. Мен қыстауға қарай құстай ұштым. Бибінұрға қысқаша ғана. Далада бөгде адам жүр, жаралы, дедім. Ол Мәтжанды бауырына басты. Жанары қарауытып кетті. Бая жазуын жинап қойды. Айкөркем қабырғадағы мылтығын алды. Біз 2 күн күттік. Мен ізге түстім, бірақ ол өзен жағасына үзіліпті. Ол адам сумен кетті, немесе батып кетті. Мен екіншісі болса екен деп тіледім, бірақ іштей сездім. Егер ол жуынған аяқпен тірі қалса, демек өте қайсар жан. Демек ол қайтып оралады.
Ол бір аптадан соң оралды. Мен Боранның дауысын естідім. Ол аңға үргенде емес, басқаша ұлыды. Үрейлі, ызыңдаған дауыс. Мылтығымды алып баспалдаққа атып шықтым. Орман жиегіндегі алаңқайда бір адам тұр екен. Еңгезердей ірі, жыртық сырмалы тон киген, қаяққа сүйеніп тұр. Бір аяғында етік, екіншісі тізесіне дейін шүберекпен оралған. Сақал мұрты өскен, жүзі қарайған, көздерінен от шашады. «Ей, үй иесі!» деп тырылдады ол. «Атпа, менің ниетім түзу. Ас бер, аштан өліп барамын». Мен оны нысанаға алып тұрдым. «Кімсің өзің?» Ол мысқылдап күліп, шіріген тістерін көрсетті. «Мен Батырбекпін, Батырбек. Қарақорым лагерінен қашқанмын. Алдаспан таулары арқылы шығысқа бет алған едім. Аю шауып аяғымнан айырылдым. 3 апта бойы ағаш қабығымен тышқан жеп, иен далада сенделіп жүрмін». Ол теңселіп барып тізе бүкті. Бұл шынымен әлсіздік пе, әлде айлама түсіне алмадым. Бірақ ең бастысын көрдім. Белдігінде үлкен кездіктің сабы қылтиып тұр. Қыздар үйде еді. Айкөркемнің есік артында мылтықпен дайын тұрғанын, Бибінұрдың кішкентай Мәтжанды сәкі астындағы жасырын орынға тығып үлгергенін білдім. Бұл жоспарды біз 100 мәрте қайталап жаттыққан едік. Мен оған ас, су, бір таба нан, бір кесек ет пен бір кесе су алып шықтым. Мылтығымды төмен түсірместен тамақты одан 10 қадамдай жерге қойдым. «Жеде, жолыңа түс», дедім суық дауыспен. Ол тамаққа қарай еңбектеп барып, етті аш қасқырдай жұлқып жей бастады. Түтігіп, жөтеліп, асыға жұтып жатты. Сосын басын көтеріп, айналаға көз тастады. Сол сәтте оның жанарының өзгергенін байқадым. Ол мықты салынған қыстауды, бапталған бақшаны, түтіні будақтаған ыстау орнын, монша мен қораны көрді. Сосын үй жанындағы жіпте жаюлы отырған әйелдердің жаулықтары мен көйлектеріне көзі түсті. Ол киімдерді Бибінұр таңертең жуып, жайып, жинап үлгере алмай қалған еді. Оның сұқ жанары әйел киімдеріне қадалды да, сосын баяу маған бұрылды. «Демек, мұнда жалғыз емессің ғой, отағасы?» «Жалғызбын», дедім мен. «Бұл киімдер баяғыда осы жерді мекен еткендерден қалған ескі құсқылар». Ол тағы да мысқылдап күлді, сенбеді. Жарайды. Жалғыз болсаң солай-ақ болсын. Бәлкім мені де паналайтын шығарсың. Мен жақсы көмекші боламын. Қолымнан бәрі келеді. Басым да істейді. Аяғым ба? Иә, бірақ мен әлі де қуаттымын. Паналай алмаймын. Тамағыңды іштің, енді кет. Шығысқа қарай 2 күн жүрсен, Жылғаға жетесің. Соны бойлап төмен түс. 1 аптадан соң үлкен өзен шығады. Сол жақта елді мекендер бар. Мен әдейі өтіріп айттым. Оны адамдар тұратын ауылдардан мүлде басқа жаққа, даланың ең өтімсіз қалың жынысына қарай бағыттадым. Ол тамағын тауысып, аузын жеңмен сүртті де, маған ауыр жанармен қарап, таяғына сүйеніп орнынан тұрды. «Жарайды, отағасы. Нан тұзыңа рахмет». Кеттім. Ол алаңқайдан әзер өтіп, ағаштардың арасына сіңіп кетті. Бірақ оның алысқа ұзамағанын іштей сездім. 3 күн бойы көз ілмей күзеттім. Күндіз айналаны шарлап ізкестім. Түнде мылтығымды құшақтап, терезе түбінде отырдым. Қыздар да ұйықтаған жоқ, кезекпен күзетке тұрды. Мәтжан да мазасызданып, қауіпті сезгендей жылай берді. 4-ші түнде боран ақырын ырылдап дыбыс берді. Терезеге жақындадым. Ай жап-жарық еді. Алаңқайдың шетінде бір көлеңке адам тұр екен. Ол біраз уақыт қыстауға қарап тұрды да, есікке қарай баяу жылжыды. Мен баспалдаққа шықтым. Ол маған 5 қадамдай жерде тоқтады. «Мен саған кет дедім ғой», дедім нық дауыспен. Ол теңселіп тұрды. Қолында баяғы белдігіндегі кездігі. Ай сәулесімен шағылысқан оның жанарында адам баласына тән ештеңе қалмаған еді. Тек аштық, шарасыздық пен ыза. «Ей, отағасы, сенің мұнда әйелдерің бар. Мен олардың дауысын естідім. Баланың жылағанын естідім. Сен мұнда патшадай өмір сүріп жатсың, ал мен далада аштан өліп барам. Бұлай болмайды. Бөлісу керек. Соңғы рет айтамын. Кет, әйтпесе атамын». Ол 1 қадам жасады. Сосын 2-ші қадам. Кездігін көтерді. Мен аспанға оқ аттым. Ол селк ете қалды. Бірақ тоқтамады.
кездігін сілтеп алға ұмтылды. Сол сәтте боран оның қолына атылып тісін батырды. Ол айғайлап жіберіп, екінші қолмен итті ұрып жібермек болды. Боран шетке ұшып кетіп қынсылап қалды. Сол сәтте мен екінші рет аттым. Бұл жолы аспанға емес, ол қардың үстіне құлап, біраз қырылдап жатты да тыншыды. Мен баспалдақта тұрып оның денесіне қарадым. Қолдарым дірілдеп, мылтығымды әзер ұстап тұрмын. Артынан есік ақырын ашылды. Бибінұр шығып қасыма тұрды. Ештеңе айтқан жоқ. Тек менің қолымнан ұстап демеп тұрды. Біз солай ұзақ тұрдық. Бәлкім 1 минут, бәлкім 1 сағат. Сосын барып денеге жақындадым. Жаны шығыпты. Оның көзін жаптым. Бұл оны аяғандықтан емес, мұсылмандық әдеп солай болғандықтан еді. Таңертең оны қыстаудан алыс жерге, жылғаның арғы бетіне апарып, тастардың астына тереңдетіп жерледім. Басына белгі қойған жоқпыз. Үнсіз қоштастық. Айкөркем жер қазуға көмектесті. Ештеңе сұраған жоқ. Бибінұр үйде Мәтжанмен қалды. Баян үстел басында 2 қолын айқастырып, бір нүктеге телміріп ұзақ отырды. Мен оралғанда, Баян маған қарап, «Сен жасалуы тиіс істі жасадың. Ол саған басқа таңдау қалдырмады», деді. «Білемін», дедім мен. «Бірақ сонда да жанға батады екен». Ол басын изеп, «Ол үшін жаның ауыруы керек. Егер ауырмаса, демек сенің де адамдық болмысынан түк қалмағаны», деді. Осы оқиғадан кейін менің ішкі дүнием өзгерді. Бірден емес, бірте-бірте. Мен қаталданып сақтықты күшейттім. Күн сайын айналаны тексеріп, қыстауға келетін соқпақтарға дыбыс беретін тұзақтар. Біреу тиіп кетсе сылдырлайтын темір құтылар байланған жіптер орнаттым. Айкөркемді тек қозғалмайтын нысананы емес, қимылда бара жатқан нысананы атуға үйреттім. Біз енді даладағы жай ғана адамдар емес. Біз өз қамалын қорғаған жауынгерлер едік. 5-ші, 6-ші, 7-ші жылдар. Жылдар өзен суындай бірінен соң бірі ағып жатты. Тіршілік ырғағы бір қалыпқа түсті. Қыс, көктем, жаз, күз. Аңшылық, балық аулау, бақша жұмысы және қысқа азық дайындау. Осы бір қалыпты тіршілікте біз ешқандай өкінішсіз, мағыналы ғұмыр кештік. Мәтжан ержетіп келе жатты. Ол менің жанарымды, Бибінұрдың жылы күлкісін алған ширақ, пысық бала болды. 3 жасында ол менімен бірге өзенге баратын. 5 жасында құсқа тұзақ құруға көмектесті. Орман оның бүкіл әлеміне айналды. Ол бізден басқа тірі жанды көрген емес. Ауыл, көлік, дүкен дегеннің не екенін де білмей өсті. Ол үшін әлем ағаштардан, өзеннен, қыстаудан және оны шексіз жақсы көретін 4 ересек адамнан тұратын. Баян оған қайын қабығына көмірмен жазуды, сурет салуды және есептеуді үйретті. Оған үлкен қалалар, шалқар теңіздер мен темір тұлпарлар, пойыздар туралы айтып беретін. Ол аузын ашып тыңдағанмен көп нәрсеге сенбейтін. «Баян тәте, теңіз деген біздің өзен сияқты ма? Тек үлкен бе?» «Одан әлде қайда үлкен, Мәтжан. Соңын көргің келсе де, арғы жағасы көрінбейтіндей тым үлкен». Ол ойланып қалатында, басын шайқап, «Олай болуы мүмкін емес. Сіз өзіңізден шығарып айтып отырсыз», дейтін. 6-шы жылы басымызға ауыр сынақ түсті. Қыс ортасында тұзымыз түгесілді. Ең соңғы түйірлерін Бибінұр Мәтжан үшін сақтап жүрді. Тұзсыз еттің дәмі татып, балықтың нәрі қашты. Бірақ бұл бергі жақ еді. Ең қиыны тұзсыз азықты ұзаққа сақтау, етті қыстау немесе кептіру мүмкін емес еді. Бұл алдағы қыстың аштықпен өтуіне әкеп соғар қауіп болды. Мен тұз іздеп жолға шығуға бел байладым. Атам Бердібай айтып кеткен Тұзды көлге дейін 3 күндік жол бар еді. Жапан түзде жалғыз аттандым. 3 күн жүріп жеттім. 2 күн бойы көл жағасындағы қатып қалған тұз қабыршақтарын балтамен шауып қапқа салдым. Қайта жолда арқама 40 келі тұзды асынып тағы 3 күн жүрдім. Арқам үзіліп кете жаздады. Аяғым баспады. Бірақ үйге жеттім. Бибінұр мені босағада көріп, қаптарды көргенде егіліп жылап жіберді. Бұл қуаныштан емес, менің аман есен оралғаныма шүкір еткен мұсылман әйелдің жүрек жарды жас еді.
Ол тәубе, тәубе деп бетін сипап жатты. Ал Мәтжан айналамда секіріп, әкем келді деп айғайлап жүрді. Дәл сол 7-ші жылы Баян қатты науқастанды. Ыстығы көтеріліп безгектейді. Ес-түссіз сандырақтап жатты. Төсекте қалтырап, бізді танымай, анасын, баяғы шәкірттерін атын атап шақырды. Бибінұр күндіз-түні қасында отырып, жазда жинаған шөп дәрілерімізбен емдеді. Айкөркем дала кезіп, бір емді тамыр тауып әкелді. Содан соң ол, жабайы аңдар ауырса, осы тамырды жейді деді. Тәуекел етіп соны қайнатып ішкіздік. 3 күннен соң Баянның ыстығы басылып, жанарынан нұр жүгірді. Мен тым алыста болып келдім деп сыбырлады ол. Анамды көрдім. Ол маған, әлі ерте, керт қайт деді. Біз үнсіз қалдық. Бибінұр көз жасын тыя алмады. Айкөркем жұдырығын түйіп алған. Мәтжан Баянның қасына жатып алып, мойнынан құшақтады. Баян тәте, енді алысқа кетпеңізші, жарай ма деді. Ол баланы бауырына басып, өзі де жылап жіберді. Жарайды құлыным, кетпеймін. Баян сауығып кетті, бірақ бұрынғыдай қуаты болмады. Тез шашап, тынысы тарылатын болды. Біз оны барынша аялап, ауыр жұмысқа салмайтын болдық. Ол қайын қабығына жазуын жалғастырып, Мәтжанға ертегі айтып, кешкісін біздің үйіміздің жылуына, шуағына айналды. 7-ші жылдың соңында біздің 2-ші перзентіміз, қызымыз дүниеге келді. Оның есімін Бибінұрдың анасының құрметіне Жансұлу деп қойдық. Кіп-кішкентай, қара көзді, жуас сәби болды. Мәтжан қарындасына бастапқыда күдікпен қарап, сосын оның мұрнынан түртіп, бұл бейне бір тиынге ұқсайды екен деді. Біз бәріміз шексілеміз қатып күлдік. Иен даланың үнсіздігінде сәбидің сыңғырлаған күлкісінен асқан ғажапты біз жоқ екен. Бірде Айкөркем таңертең аңға кетіп, кешкісін оралмады. Ертесіне де, одан кейінгі күні де жоқ. 3-ші тәулікте мен оны іздеуге дайындалып жатқанда, ол орман жиегінен көрінді. Дені сау, аман есен, бірақ жүзінен аруақ көргендей зәресі ұшқаны білініп тұрды. Ол үстелде отырып, бір кесе суды сіміріп ішті де үнсіз қалды. Мәтжан бір қалыпты сезгендей Бибінұрға тығылды. Жансұлу бесігінде тыныш ұйықтап жатты. Айкөркем басын көтеріп маған тік қарады. Мен адамдарды көрдім. Қыстаудың ішіне тыныштық орнады. Тіпті пештегі шоқтың сытырлағаны құлаққа анық естіліп тұрды. Қандай адамдар? Деді мен даусым қарлығып. Мұздыбұлақ ауылы. Сенің туған ауылың Бекзат. Ескі асу арқылы оңтүстікке қарай 2 күндік жол екен. Мен соқпақты таптым. Бибінұрдың өңі бозарып кетті. Баян үстелдің шетіне сүйеніп отыра кетті. Айкөркем сабырлы сөйлегенмен, оның самайындағы тамырының бүлкілдеп соғып тұрғаны көрдім. Ол елік ізіне түсіп отырып, оңтүстікке қарай әдеттегіден ұзап кетіпті. Содан мүк басқан, ескі соқпақты тауып алып, сонымен жүре берген. 2 күннен соң түтін көріп, сосын үйлердің төбесін, бүтін бір ауылды көрген. Ол ауылға кірмеген, орман шетіне жасырынып бақылаған. Көшеде адамдар жүр, балалар ойнап жүр. Үлкен жүк көлігі өтіп кеткен. Ол дүкенді, мектепті, адамдардың үстіндегі кәдімгі киімдерін көрген. Ешқандай әскери киім, ешқандай қарулы күзетші байқалмапты. Ал сосын ол бір әңгімені естіп қалыпты. 2 әйел құдық басында сөйлесіп тұрған екен. Айкөркем қоршаудың артына жасырынып барып, бәрін өзгерткен бір-ақ сөзді естіген. Рақымшылық. Әйелдер көптеген тұтқындардың босатылғанын, істер қайта қаралғанын, саяси қылмыс баптарымен сотталғандардың еркіндікке шығып жатқанын, айдау лагерлерінің жабылып жатқанын айтыпты. Сөйтсе бұл өзгерістердің басталғанына бірнеше жыл болыпты. Бірнеше жыл. Айкөркем үндемей қалды. Біз мен-зең болып отырып қалдық. Басыма ештеңе кірер емес. Рақымшылық? Істерді қайта қарау? Біз 9 жыл бойы тығылып жүрміз. Сөйтсек әлде қашан тығылмай-ақ қоюға болады екен ғой. Тыныштықты алғаш болып Бибінұр бұзды. Қашан? Рақымшылық қашан болыпты? Айкөркем басын шайқады. Нақты білмеймін. Әйелдер мұның баяғыда бірнеше жыл бұрын болғанын айтты. Бәлкім 5 жыл, бәлкім одан да көп уақыт өткен шығар.
Мен сұрауға батпадым, бірақ олар бұл жаңалықты бүкіл ел білетіндей сеніммен айтты. Баян еңсесін тіктеп, қолын тізесіне қойып отырды. Жүзі аппақ, еріндері жымқырылған. Демек, осы уақыт бойы біз босқа... Ол сөзін аяқтай алмай, орнынан тұрып баспалдаққа шығып кетті. Ол жақта бізге арқасын беріп ұзақ тұрды. Иығы селкілдеген жоқ, жыламады. Бірақ мен оның ішіндегі дүниенің астан кестен болып жатқанын сездім. Мен соңынан шығып жанына бардым. Иен дала маңғаз, салқын, ештеңе болмағандай үнсіз тұр. Өзен алыста жылтырайды. Биікте бір құс шаңқылдайды. Баян, дедім мен. Ол маған бұрылды. Жанары құрғақ, бірақ мұздай суық. 9 жыл, Бекзат. 9 жыл өмірім осы жерде өтті. Анам күтіп отыр, егер әлі тірі болса. Ал мен болсам мұндамын. Мен білмедім ғой. Сен де білесің ғой, менің ештеңеден хабарым болмағанын. Білем. Ешкімнің де кінәсі жоқ. Бірақ бұдан жаным жеңілдеп қалған жоқ. Біз 3 күн бойы таластық, ойландық, бәрін сараладық. Ел ішіне шығу керек пе, әлде осы жерде қалу керек пе? Ар жағында үлкен тұңғиық жапқан қарапайым сұрақ. Бибінұр рақымшылық қашқындарға жүрмей ме деп қорықты. Оларды қайтадан айдауға жібере ме? Балаларын тартып ала ма деп ойындады. Ол бесікке жатқан Жансұлуға қарап тұрып, үрейден дірілдегенін көрдім. Бекзат, егер алдап соқса ше? Егер бұл тұзақ болса, шыққан бетте қолымызға бұғау салса ше? 9 жыл өтті ғой. Бибінұр, қандай тұзақ? 9 жылдан кейін біз кімге керекпіз? Ол үндемеді, бірақ сенген де жоқ. Баян болса дереу жолға шыққысы келді. Әрбір өткен минут ол үшін азап еді. Анам, ақмашан қала, бұдырсыз өткен өмір. Маған бару керек, деді ол. Мен енді күте алмаймын. Мұндағы әрбір күнім анамнан ұрланған уақыт. Айкөркем тәуекел етуге дайын еді, бірақ ол басқа нәрсені, болашағын ойлады. Ол өзі мүлде білмейтін әлемде оны не күтіп тұрғанын елестете алмады. Жасы 26-да. Ол иен далада өсті. Кішкентай қыздан бой жеткенге айналды. Бірақ менімен басқа ер адамды көрген жоқ. Ол жақта қалай өмір сүрем, деді ол бірде түнде алау басында отырғанымызда. Онда мен бәрін білем. Әрбір дыбысты, әрбір ізді, әрбір ағашты. Ал ол жақта мен кіммін? Бұрынғы тұтқын, орман ішінде аң сияқты өскен халық жауының қызымын ба? Аң сияқты емес, дедім мен. Нағыз адам сияқты өстім. Күшті, ақылды, еркінсім. Ол маған қарады. Еркін? Бекзат, мен тек осы жерде ғана еркінмін. Ол жақтың еркіндігі басқаша. Ол жақта қағаз керек, тіркеу керек, жұмыс керек. Ал менде ештеңе жоқ. Тіпті дұрыс атым да жоқ. Айкөркем Волкова халық жауының қызы. Мен ол жақта кімге керекпін? Мен екі оттың арасында қалдым. Бір жағым осы жерде, өзіміз құрған әлемде қалғысы келеді. Балалар мұнда еркін, бақытты өсіп жатыр. Мұнда бастық та, арыз жазғыштар да, сот та жоқ. Тек біз, дала және тыныштық. Бірақ екінші жағым түсінеді. Мәтжан 6-да, Жансұлу 2-де. Оларға білім керек, адамдардың арасында болу керек. Олар дүниенің қандай екенін, өзге адамдардың бар екенін білмей өсіп жатты. Мәтжан менен, әке, бізден басқа тағы адамдар бар ма деп жиі сұрайтын. Мен, бар балам, өте көп деп жауап беретінмін. Ол сенбейтін. Ол үшін әлем тым кішкентай еді. Қыстау, алаңқай, өзен және орман. Бірақ олар бұдан да зор бақытқа лайық еді. Әлемнің шексіз, әртүрлі әрі күрделі екенін, қалалар мен темір тұлпарлар, кітаптар мен мектептер, теңіздер мен асқар таулар бар екенін білуге құқылы болатын. Басқа балалармен ойнап, өмірдің тек иен даладан ғана тұрмайтынын сезіну керек еді. Шешім айтыс-тартыспен емес, тыныштықта келді. Бірде кешкісін Мәтжан баспалдақта отырып, күннің батқанына қарап қалды. Мен қасына барып отырдым. Әке, ана таулардың арғы жағында не бар? Басқа таулар, ормандар мен өзендер. Ал олардың артында ауылдар,
қалалар мен адамдар бар. Ол біраз үнсіз қалып, менің көргім келеді деді. Бар болғаны 4-ақ сөз, бірақ тағдырымызды шешкен сөздер еді. Сол кеште мен біз ел ішіне шығамыз дедім. Бір аптадан соң жолға шықтық. Бибінұр егіліп жылады. Баян оны құшақтап жұбатты. Айкөркем үнсіз заттарын жинай бастады. Бір апта бойы дайындалдық. Қолдан келгенше өзімізді ретке келтірдік. Мен шашымды қиып, сақалымды тегістедім. Бибінұр аң терілерінен кәдімгі киімге ұқсайтын нәрселер тікті. Баян қайың қабығына жазған бүкіл күнделіктерім қапқа салды. 9 жылғы жазбалар, тұтас бір кітапхана. Айкөркем қыстаудың ішін айналып шығып, қабырғаларды, пешті, сәкіні сипап поштасты. Мен үйден ең соңынан шықтым. Қабырғадағы атамның жазуына қарап тұрып, кездігімді алдым да астына: тұрдық, қорықпадық. Бекзат, Бибінұр, Баян, Айкөркем, Мәтжан, Жансұлу. 1953 жылдан 1962 жылға дейін деп ойып жаздым. Есікті атам сияқты ағаш ысырмамен жаптым да артыма қарамай жүріп кеттім. Біз Мұздыбұлақ ауылына жеткенде, бізді алғаш көрген адам құдық басындағы ақсақал болды. Ол басын көтеріп бізге қарады. Үстіне ан терісін жамылған, бет-аузын түк басқан ер адам, жабайы аруақтарға ұқсайтын 3 әйел, көздері алақтаған 2 бала мен төбетті көргенде қолындағы шелегін түсіріп алды. Тәубе, тәубе деп жағасын ұстап, кейін шегінді. Ол бізді иен даланың жендеттері шығар деп ойлап қалды. Мен жақындап барып, қолымды көтердім. Қарусыз екенімді көрсеттім. Мылтықты адамдарды шошытпау үшін орман шетіне тастап кеткенмін. Біз шайтан емеспіз, дедім мен. Адамбыз. Мен Мәрияның ұлы Бекзаттың. Қорықта тұрдым, алысқа кетіп едім, міне оралдым. Қария көзін сығырайтып сенбеді. Сосын кенеттен қолын шапалақтады. Бекзат? Мәрияның Бекзаты ма? Сейітқали ақсақал сені аю жеп кетті. Қорықта жоғалып кетті деп айтып еді ғой. Қарағым-ау, анан сені соңғы деміне дейін күтті. Соңғы деміне дейін. Оның жүзінен бәрін ұқтым. Анам осыдан 3 жыл бұрын дүниеден осыпты. Күтіп жете алмапты. Оны ауыл шетіндегі зиратқа, Бердібай атанның жанына жерлепті. Мен көшенің ортасында қатып қалдым. Дүние айналып кеткендей болды. Бибінұр келіп қолымнан ұстады. Мәтжан аяғыма тығылды. Айкөркемнің құшағындағы Жансұлу үйлер мен адамдарға, жолдан өткен тауыққа таңдана қарап тұр. Ауыл өзгеріпті. Жаңа үйлер, жарық шашқан шамдар, терезеден естілген радио дауысы. Адамдар көшеге шығып бізге қарап сыбырласа бастады. Біреуі төрағаға қарай жүгірді. Ауыл төрағасы темір тұлпармен келді. Үстінде былғары киім, қолында қапшығы бар жас жігіт екен. Бізге қарап қойын дәптерін шығарды. Құжаттарыңыз бар ма? Қандай құжат? Бізде ештеңе жоқ еді. Не куәлік, не қағаз. 9 жыл ен далада болдық. Құжат қайдан болсын? Бізді ауылдық кеңестік ғимаратына орналастырып, ас, су, киім берді. Мәтжан төбедегі электр шамынан қорықты. Ол шам жанғанда балам жылап жіберіп үстелдің астына тығылып қалды. Жансұлу темір тұлпардың дауысына шошып шыңғырды. Бибінұр үстел үстіндегі дастарқанды бейне бір тірі мақұлықтай сипап отырды. Тексеріс басталды. Көксеңгір қаласынан тергеуші келді. Артынша бүкіл бір комиссия жетті. Бізді бөлек-бөлек тергеді. Кімсіңдер, қайдансыңдар, далаға қалай тап болдыңдар, неге ерте шықпадыңдар? Мен бәрін бүкпесіз айттым. Қыздарды қалай тапқанымды, қалай жасырғанымды, қалай күнелткенімізді. Тек бір нәрсені, әлгі қашқын Батырбеттің өлімін жасырып қалдық. Бұл туралы қыздарда тіс жарған жоқ. Бұл хикая бізбен бірге көмілді. Тергеуші, шаршаған жанары бар ите тартқан шенді адам, бәрін жазып алып, сосын орындығына шалқайды. Бекзат, сен қылмыс жасағаныңды білесің бе? Қашқындарды жасыру ауыр бап. Білемін, дедім мен. Бірақ тағы сондай жағдай болса, мен тағы да осылай істер едім. Ол маған ұзақ қарап тұрды да, мен күтпеген сөзді айтты. Олардың істері әлде қашан қайта қаралған.
Бибінұр Қасенова 1956 жылы ақталған. Баян Ефремова 57 жылы ақталған. Айкөркем Волкованың ісі 55 жылы қылмыс құрамы болмағандықтан тоқтатылған. Олар 7 жылдан бері еркіндікте жүрген адамдар. Заң жүзінде олардың қашуы жазықсыз жандардың қашуы. Ал жазықсыз адамды паналату ол енді басқа мәселе. Тынысым тоқтап қалғандай болды. Ақталған. Үшеуі де 7 жылдан бері еркін екен. Тергеуші папкасын жапты. Мен саған қарсыз қозғамаймын. Осы жасалған қателіктер жетеді. Адамдардың өмірін қор қылдық. Енді жетіп артылар. Ол орнынан тұрып есікке беттеді де тоқтап: Бекзат, сен нағыз азамат екенсің. Сенделер аз, деді де шығып кетті. Бұл жаңалық аймаққа өрттей тарады. Иен далада 9 жыл қашқын әйелдермен тұрған қорықшы, жапан түзде туған балалар, журналистер келіп газетке суретке түсірмек болды. Мен оларды ұнатпадым, теріс айнала бердім. Бибінұр да жүзін жасырды. Тек Баян ғана мұғалімдік әдетімен бәрін байыппен түсіндіріп беріп отырды. Тағдырымыз көктемдегі жылғалардай біртіндеп бөліне бастады. Баян бірінші бол алтын жағалаудағы анасына кетті. Анасы тірі екен, 72 жаста. Көзі көрмейді, құлағы нашар естиді. Бірақ тірі. Көршісі осы жылдар бойы оған қарайласып келіпті. Баян бөлмеге кіріп: Анашым, бұл мен, Баянмын дегенде, кейуана қалтыраған қолдармен қызының жүзін сипап: Мен білгем, сенің тірі екеніңді жүрегім сезетін, депті. Кейін Баян маған ұзақ хат жазды. Мектепке қайта орналасыпты. Қайтадан әдебиеттен сабақ беріп жүр екен. Баян өзінің қайын қабығына жазған күнделіктерін мұражайға өткізді. Олар көрмеге қойылды. Адамдар келіп тамашалайды. Мұғалімнің ұқыпты қолтаңбасымен қайын қабығына түскен 9 жылдық тағдыр. Ол маған: Бекзат, бәрі үшін рахмет. Сен маған екінші өмір сыйладың, деп жазды. Алғашқы өмірін адамдар тартып алса, екіншісін иен даламен мен сыйлаппын. Айкөркем кейінірек кетті. Көпке дейін шешім қабылдай алмай жүрді. Оның барар жері, туған туысы, өткен шағы жоқ еді. Оның бар байлығы 26 жылдық ғұмыры. Оның 9 жылы Ну орманда өткен. Ол қиырдағы Қиян шығыс өлкесіне кетіп, сонда қорықшы болып жұмысқа орналасты. Дала оны жібермеді. Ол да кеткісі келмеген еді. Өзіне тиесілі аймақ алып, қыстау тұрғызды. Жалғыз тұрады. Бірақ бұл жолы өз еркімен. Кейде хат жазады, қысқа әрі нұсқа. Аң көп, балық мол, денсаулық жақсы дейді. Бірде хаттың соңына: Бекзат аға, мен сізге ешқашан айтқан емеспін. Сіз маған тұтқынның өмір емес, нағыз адам ретінде қараған алғашқы жан болдыңыз. Мен мұны өлгенше ұмытпаймын, деп қосыпты. Бибінұр екеуміз Мұздыбұлақта қалдық. Ауыл шетінен бөренеден салынған кішкене үй алдық. Иен даланың іргесіне болғанымыз бізге маңызды еді. Орманның демін сезінуіміз, оның иісін жұтуымыз, оның жанымызда екенін білуіміз керек болды. Бибінұр балаларын тапты. Үлкен екеуі ер жетіп зауытта жұмыс істейді екен. Кішілерін жетімдер үйінен тауып алдық. Кездесу өте ауыр болды. Үлкендері анасын танымады. Кішілерінің есінде қалмапты. Бірақ Бибінұр төзімді, қайсар, рухы сынбаған жан. Ол берілмеді. Хат жазды, барып тұрды. Біртіндеп арадағы туыстық шөпті қайта жалғады. Мәтжан мектепте барды. Алғашқы күні оны қолына жетелеп апардым. Ол сыныптың есігінің алдында кіруге бата алмай тұрып қалды. Партада отырған 20 баланы көріп таңырқады. Ол өмірінде бір мезетте мұншама адамды көрген емес. Әке, олардың бәрі маған қарап тұр. Қорықпа балам, олар жай ғана сені қызықтап тұр. Олар қауіпті емес пе? Жүрегім сыздап кетті. Иен далада туған ұлым өзге балалардың қауіпті қауіпсіз екенін сұрап тұр. Жоқ, Мәтжан, олар қауіпті емес. Олар да сен сияқты балалар. Тек сен оларды әлі танымайсың. Ол ішке кірді, партаға отырды. Бір аптадан соң алғашқы досын тапты. Бір айдан соң сыныптың көшбасшысына айналды. Дала оған басқа балалар білмейтін нәрселерді үйреткен еді. От жағу, тұзақ құру, із кесу. Ол даладан келген бала ретінде мектептің батырына айналды.
Жансұлу жуас, яң болып өсті. Ол адамдарға бәрінен де ұзақ үйренді. Бибінұрдың артына тығылып, бөгде адамдармен сөйлеспейтін. Бірақ кейіннен ол да орман гүліндей баяу болса да өте көркем болып ашылды. Жылдар өтті, талай уақыт зымырады. Мен қартайдым, шашым ағарды, қимылым баяулады. Бірақ әр таң сайын баспалдаққа шығып, үйімізден 100 метр жерден басталатын иен далаға қарап тұрып, баяғы сезімді қайта кешемін. Құрмет, ризашылық, махаббат. Иен дала маған бәрін берді. Жарды, балаларды, отбасын, өмірдің мәнін. Ол менің жастық шағымды, күш қуатымды, соңғы сапарға шығарып сала алмағаннан анамды тартып алды. Бірақ таразыға салсақ, бергені алғаннан көп екен. Кейде кешкісін Бибінұр қасында отырып бірдеңе жамап отырғанда, радиодан баяу әуен естілгенде, мен сол бір күнді есіме аламын. 1953 жылдың 13 қарашасы. Қар бетіндегі 3 адамның ізі. Кіп кішкентай, қисық-тисық, қанға бүккен іздер. Мен олардың қасынан өтіп кете алар едім. Байқамауым да мүмкін еді. Немесе байқап, күзетшілерді шақыруыма болатын еді. Заң тұрғысынан дұрыс саналатын ондаған іс жасай алар едім. Бірақ мен ар-ұжданымның алдында, хақ тағаланың алдында дұрыс шешім қабылдадым. Сөйттен бір секундтық шешімім бүкіл тағдырымды айқындап берді. Нағашы атам, иен дала сені сезеді. Оған құрметпен қарасаң, ол саған бәрін береді, деуші еді. Мен оған, адамдарды да солай сезе біл, деп қосар едім. Қолынан кесе көмектес. Жаннан жай өтіп кетпе, теріс айналма. Өйткені бір күні қар бетіндегі сол 3 із жат адамның емес, сенің өз ізің болып шығуы мүмкін. Тыңдағандарыңызға көптен рахмет.